Оян. Ассаламу алейкум, Оян Асалып хабарды осыған көрермен. Эфирде Оян таңғы хабары. Қайырлы таң оянған жандар. Бүгін тізгінде Құдай берген және жарқынай бүгінгі күндеріңіз жақсы жаңалыққа толы болсын дейміз. Олай болса, біз бастаймыз. Құрметті көрермен, сонымен бүгін бейсенбі Рамазан айының соңғы күні, құрметті көрермен, сондықтан неке осы күні тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын дейміз. Мен, құрметті көрермен, осыналында айтқандай, бүгін ораза ұстаған барша мұсылман қауым биылғы Рамазан айының ең соңғы оразасын ұстап, ауыз бекті боянды. Оразаларыңыз қабыл болсын. Рамазан айында күн ыстықта, қатты суықта болған жоқ, керемет уақыт. Ал ертең айт, барлық мешіттерде жергілікті айт намазы оқылады. Алда 3 күн айт. Айт дегеніміз мейрам. 30 күн бойы ауыз бекіткен ағайынның ең бір қуанатын мерекесі. Бұл күндерде ренжіскен адамыңыз болса, хабарласып, айтта құттықтап татуласқан дұрыс. Қайырымдылық жасаған абзал, дейді дін өкілдері. Құрметті көрермен, айт намазының уақыты бекітілді. Таңғы сағат 7 шамасында, әркім өзінің қаласына, ауыл аймағына байланысты Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы парақшасынан қарап білсеңіздер болады. Таңғы сағат 7 шамасында енді әрқайсысы. Сонымен қатар бүгін төтенше жағдай мамандары алматылықтарға дүрбелеңге түспей сабырлық танытып оянуын сұрады. Себебі бүгін сағат 11-де қалада жалпы қалалық сейсмо жаттығу өтеді. Бүгін телеарналар мен радиоарналарда хабарландыру беріліп, қалада сирена жүйесі іске қосылады. Дармен мобильді қосымшасы арқылы пуш хабарламалар жіберледі. Сондықтан төтенше жағдай департаментінің өкілдері алматылықтар мен қала қонақтарына түсінік тантуды сұрап отыр. Ведомство мәліметінше мегаполисте мұндай сейсмикалық оқу жаттығу жылына 2 рет өткізіледі екен. Сонымен қатар, бүгін киберспорттан Қазақстан құрамасы Белградта оянды. Себебі көп кешікпей осы спорт түрінен әлем чемпионаты басталады. Сондықтан ел намысын абыроймен қорғау үшін қазақстандық команда Сербия астанасына ертерек барып жаттығуларын пысықтап жатыр. FIFA Nation Cup 2023 әлем чемпионатында сынға түсетін Қазақстан құрамасының қатарында 20 жастағы Олжас Есентаев бастаған сайдың тасындай кіл мықтылар бар. Сондай-ақ Ақназар Бексейітов, Федор Зенин, Абылай Абдықадыр сынды жерлестеріміз бар. Бұл жарысқа 40-тан аса мемлекет қатысады. Қазақстан гиперспортшылары елге алтын алып келеміз деген сеніммен дайындалып отыр. Киберспортшылар, расымен негізі осында бұрын айтушы еді ғой аналарымыз. Не PlayStation ойнап отырсың, не компьютер ойнап отырсың, бұл саған ақша бола ма деп. Неке құрметті көрермен, бұл тек қана ақша емес, тіпті ел намысын қорғайтындай дәрежеге дейін жетіп жатыр. Жастарымыз 20 жастағы балғындар неке ел абыройын Белградта өтетін әлем чемпионатында қорғайды. Сәттілік тілейміз. Құрметті көрермен, бірлік бар жерде тірлік бар дейді. Сәуір айының ортасынан өткенде жауған қар бір жағынан астаналықтарды әбігерге салса, бір жағынан тұрғындарды бірігуге, бір-біріне көмектесуге сеп болды. Батып қалған автобусты итеруге жолаушылар түгел жұмылып, көшеде жүрген өзге азаматтар да қол ұшын созған. Елордалық жолаушылар тасымалына жауапты компания қоғамдық көлік жүргізушілеріне көмектескен астаналықтарға алғысын білдіреді. Өздері итеріп батып қалған қоғамдық көлікті, құрметті көрермен, қардан шығарған елордалықтарға соңғы 2-3 күн оңай болмады. Әсіресе жұмысқа асыққан ағайынға қиын болды. Автобустар кешігіп, кеш келгендерінің салоны толып, адам сыймай жатты. Себебі күрт құбылып, аяқ астынан жауған қардан жазғы дөңгелекке ауыстырып тастаған көлік иелері жүре алмай қалды. Таксидің бағасы да бұл күндері тым қымбаттап кетті. Осындай қарбаласта астаналық тұрғындардың бірі жұмысқа шаңғымен барған. Юрий Шварц есімді азамат таңғы 9-да жұмыста болуы керек. Көшеде кептеліс, автобусға сыймай қалған, таксиден ақшасын үнемдегісі келген. Ол шаңғымен баруды ұйғарған. Бала күннен осы спортпен шұғылданған азамат астанаға қар жауып, қарбалас болған күні жұмыс киімін рюкзагына салып алып, осылай кешікпей жұмысқа барудың амалын тапқан. Бір жағынан спорт, бір жағынан қаржыға үнем, бір жағынан
кешігіп, башылықтан ескерту есігіп, ешкімнің алдында ақталмайды. Енді бұл күндері біраз адам осы жұмысқа кешіккен сөзсіз, оны әлеуметтік желден де байқадық, біреулер автобустың кешігіп жатқан, енді бірі көшеде қар тазаланбай, кептеліс болып жатқан, таксидің тапшы болып, тапқан күннің өзінде қымбат екенін жазып жатты. Жалпы осындай күндері ауа райына байланысты жұмыстан кешіккен адамға кешірмен қарау керек пе? Әлде жазалау керек пе? Кейбір қоғам белсенділері ауа райының өзгеретіні алдын ала хабарланды. Сондықтан тұрғындар ертерек қамдану керек деген пікірлерінде білдіріп жатыр. Ал заңгер Данияр Байғабатов мұндай кезде басшылық қашықтан жұмыс істеу мүмкіндіктерін қарастыру керек деген екен. Заңгер ұстанымын сөзбе-сөз оқып берейік. Егер төтенше жағдай енгізілмесе, онда уақытша қашықтықтан жұмыс істеу форматына көшуге болады. Ауа райына байланысты қызметкерлердің өмірі мен денсаулығына қауіп төніп тұрса, жұмыс беруші қашықтан жұмыс істеу туралы бұйрық шығарады. Сонда ешкімге жұмыста болмадың деген шара да қолданбайды. Толық жұмыс күні болып есептеледі. Данияр Байғабатов неке дәл осындай пікір білдірді. Расымен, екінің бірі шаңғыда жүруді білмейді. Сондықтан, құрметті көрермен, осы байқадық қой, такси болсын, қоғамдық көлік болсын, адам лық толы такси тапқанның өзінде де бір жарым шақырым жердің өзіне 5000-6000 теңгеден сұрап тұрды ол. Енді шынды айтайын, мен 5000-6000 теңгені көрген кезде бүгін бармай қоямын жұмысқа деген ой келді, шынды айтайын. Сондықтан бұл күндерде өтіп жатыр. Шүкір. Ауа райы болжамын қарасам, бір аптадан кейін, тура бір аптадан кейін, Елорданың өзінде плюс 20 градус болады екен. Сондықтан көктем толықтай келді деп айтуға болатын шығар Елордаға. Олай болса, қазір құрметті көрермен, эфирде болыңыздар, хабар арнасы қосулы болсын. Дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін ораламыз. Оян. Қайырлы таң оянған көрермен, эфирде оян таңғы хабары сіздермен бірге Құдай берген және Жарқынай. Біз қызықты ақпараттар деген әрі қарай жалғастырамыз. YouTube-тағы 19 секундтық видео иесіне 64 миллион доллар табыс әкелді. Бір қызға бейне жазба 17 жыл бұрын жүктелген. 2005 жылы Чад Гурли, Стивен Чейни және Джавид Карим есімді үш адам YouTube платформасын жасайды. Алғашқы видеоында YouTube-қа осы үш адамның бірі Джавид Карим жариялаған. 19 секундтық бейнеде ол Ақыштың Сан-Диего қаласындағы хайуанаттар бағына бару туралы айтады. Содан бері бейне 263 миллионнан астам рет қаралған және оның арасында 3,148 миллион адам жазылған. Алайда Джавид Карим YouTube платформасында көп жұмыс істемей тек кеңесші ғана болған. Өзі университетке түсіп, білімін жетілдіруге күшін салған дегенмен осынша жылдар ішінде 19 секундық видеосы Каримге 64 миллион доллар табыса келген екен. Ең алғашқы видео YouTube әлеуметтік желісіне жүктелген. Дым мән мағынасы жоқ видео негізі шыны керек. Зоопарктың алдында тұрады. Үш дос қой енді, үш дос зоопарктың алдында тұрып, неке біз зоопарктың алдында тұрып, біздің артымызда осындай жануарлар деп баяндап береді. Соны неке YouTube-ты жасайды, одан кейін жүктеп қояды. Одан кейін біз сияқты адамдар ең алғашқы жүктелген видео қандай екен іздеп тауып, неке иелеріне 64 миллион теңге. Теңге емес, доллар тіптен, 64 миллион доллар табыс алып келді. YouTube демекші, оңтүстік кореялық музыкалық топ YouTube арнасында 30 миллиардтан аса қаралып жаңа рекорд орнатты. Q-pop жанрындағы Blackpink қыздар тобының бұл көрсеткіші Гиннестің рекордтар кітабына енді. Blackpink тобының YouTube-тағы арнасы 2016 жылы ашылған, содан бері 86 миллион 900 мың жазылушысы бар екен, 505 бейне ролигі жүктелген. Blackpink дейді ғой, қазір негізі көбісі топтар болсын, жалпы жеке әртістер болсын, никнейммен көп шығады. Ол бұрыннан бар.
стереотип деп айтсақ та болады. Жар, Чак Норрис, Чак Норрис емес екен негізі. Мүлдем басқаша атау бар екен. Лақабаттардың да пайда болуына біраз нәрсе себеп етеді. Әлемдік деңгейде немесе өзгеше есте қалу, ол да бір тәсіл. Тағы да сондай бір қазақстандық әнші The Queen деген атпен шығып, бүгін кавер-шоуда жақсы бір өзін. Жалпы танымал бола бастады ғой. Негізі кавер-шоу деп бекер айтқан жоқсың, ол өзінің өнердегі жолын каверден бастаған еді. Жақ Калиптің сондай секілді өзінің ағаларының әндеріне кавер ұсынды, мінекей содан кейін өзінің жеке туындыларын жасады. Енді міне Астанада алғашқы шығармашылық концертін беретін дәрежеге дейін жетті. The Queen, құрметті көрермен, жастар арасындағы өте танымал әншілердің бірі. Алғашқы концертіне Аружан барып келді. Қалай өтті, қандай қызықтар болды? Тамашалайық. Сәлем, достар! Дәл қазір мен Астана қаласында өтетін The Queen-ның алғашқы жеке концертіндемін. Бұл жердің атмосферасы адамдар көңіл-күйі мүлдем ерекше, бөлек. Мені болыңыздар, осы атмосферасы сездіруге тырысамыз, кеттік. Я изначально занимаюсь музыкамен айналысуымның басты себебі сахнада тұрып өнер көрсету. Бұл сәтке мен үш ай емес, одан да көп дайындалдым. Музыкамен айналысқан уақытта мен әрқашан жоғарғы деңгейде өзімнің жанкүйерлерімді қуантуға еңбектендім. Уровне вместе с своими вишенками. Я хочу выше. The Queen, жұмыс барысына қандай? Өте жеңіл, өте еңбекқор. К удивлению дейді ғой, былай айтқанда. Мықты, өте күшті сезімдер болып жатыр. The Queen-мен жұмыс жасағалы, Данэля прям мықты. Пусть это место будет нашим укрытием. Тепла, любви и веры. Первый суд. Біз бір тәуліктің ішінде 1000 билет саттық. Жалпы қанша билет бар? В общем, больше 2. Бұл астаналық жанкүйерлеріміздің бізді асыға күтіп жүргенін және жақсы көретінін көрсетті. Ал Қазақстан бойынша тур жалғасады ма негізі? У нас есть планы. Қазақстан бойынша тур жоспарланған, бірақ қазір емес, осы жылдың соңында немесе келесі жылдың басында болып қалуы мүмкін. Неге 91, неге The Queen емес? Это случилось из-за погоды. Бұл ауа райының қолайсыздығынан болды. Өте суық болған соң сондай амалға бардық. Бұл концертті ұзақ күттіңіздер ме? Иә, өте ұзақ күттік. Сіздер вишенка ұстар ма? Вишенка? Иә. The Queen-ның қандай әні сіздерге қатты ұнайды? Сильнее деген әні. Несімен? Жалпы осы өлеңде расставание кезіндегі бір адам көңіл күйі туралы айтылады. Сонымен ұнайды. Сіз The Queen-ның жанкүйерісіз бе? Солай айтуға болады, иә. Қандай әнді сүйіп тыңдайсыз? Барлық әндерін. Соңғы альбом «La Boom» деген өте ұнайды. Бұл кешке кіммен келдіңіз? Өзім. Ең независимый мужчина деген осы. Ең алғашқы альбомынан бастап тыңдаймын. Қай әні сізге қатты ұнайды? Ең жақсы көретін қазіргі соңғы «Мачи чай». Слушай, я не буду твоей музой. Все сам. Я не хочу слышать полной грудью попивать зеленую «Мачи чай». Алдағы уақытта өзінің өнерін біздің елімізге бастады.
Қайырлы таң, оянған жандар, эфирдеміз. Сағат тілі 7:30. Ол дегеніміз оян таңғы хабарында жаңалықтар сәті. Олай болса, сөзді әріптесім Қасымханға беремін. Қасымхан. Рахмет. Рахмет, Жарқынай. Қайырлы таң, көрермен, эфирде оян жаңалықтары, студияда Қасымхан Алдашев. Цифрлық технологиялар Қазақстан қазынасына 25 миллиард доллар түсіруі мүмкін. Соның 9 миллиарды тау-кен секторынан алынады. Осыған байланысты ірі кеніштер мен өнеркәсіп орындарын цифрландыру керек. Елордада өтіп жатқан 13-ші Майнекс тау-кен геологиялық форумына қатысушылар осылай дейді. Шараға 30 елден 200-ден аса компания келді. 90-нан астам сарапшы сөз сөйлеп, отандық мамандар инвесторлармен тәжірибе алмасады. Бүгін экология мәселесі талқыланады. Жиында Қазақстанның жер қойнауындағы пайдалы қазбалар жайлы айтылды. Сарапшылар елде мыстың бай қоры болу мүмкін дейді. Құны жылдан жылға қымбаттап келе жатқан пайдалы қазба қазірдің өзінде әлемнің ірі компанияларын қызықтырып отыр. Қазақстанда мыс месторождениялар бар, месторождениялар бар. Олардың маңайында тағы месторождениялар табылуы мүмкін. Сол себептен осы 1-2 жылдың ішінде Қазақстанға үлкен ірі-ірі дүниежүзілік компаниялар келіп жатыр. Ол Қазақстанға өте тиімді болатын сенеміз, өйткені ол сервис рыногын қатты кеңейтеді, одан кейін мамандардың сапасын көбейтеді. Балқаш көлінің жағалауында көп кешікпей балалардың ойын алаңдары, велосипед жолы, су бұрқақ пайда болады. Сондай-ақ халық серуендейтін аллеяны гүлмен көмкеріп ағаш отырғызу жоспарда бар. Бұл қаланың туристік тартымдылығын арттыру үшін жасалып жатқан ауқымды жұмыстардың бірі. Жағалауды абаттандыруға қазынадан 4,2 миллиард теңге қаржы бөлінген. Күрделі жөндеу жұмыстары екі кезең бойынша жүзеге асады. Соңғы 3 жылда осы жерде демалушылар саны 3 есеге артқан. Жаздың әр айында мұнда шамамен 23 мыңға жуық турист келеді екен. 7 елдің мықтылары жиналды. Түркістанда бокстан КСРО-ның еңбек сіңірген спорт шебері, әрі Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы Әбдісала Нұрмахановты еске алуға арналған халықаралық турнир өтіп жатыр. Осымен 29-шы мәрте ұйымдастырылған жарысқа Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғызстан, Камбоджа, Моңғолия және Куба сияқты елдер өз үздіктерін әкелді. Бұған қоса Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналған жерлестеріміз де бар. Бас аяғы 163 спортшы енді бірнеше күн бойы өзара мықтыны анықтай. Яғни 13 салмақ дәрежесінде медальдар жиынтығы сарапқа салынбақ. Ең мықты деген спортшылар кезінде қатысып, осы турнирден үлкен әлемдік рингке жолдама алған. Олар Василий Жиров, Ермахан Ибраим, Бекзат Сақтарханов сияқты көптеген боксшылар. Сол себептен бұл турнирдің қазақ боксына беретіні өте көп. Нью-Йорктың төменгі Манхэттен ауданында 4 қабатты көлік тұрағы қирап, бір жұмысшы қаза тапты. 5 кісі жарақат алды. Олар жақын маңдағы ауруханаға жеткізілді. Қайғылы оқиға болған кезде көлік тұрағында жұмысшылар жөндеу жүргізіп жатқан. Нью-Йорктың құрылыс департаменті бұл ғимаратта 45 ақау болған. Оның 25-і 2003 жылдан бері дұрысталмаған мәлімдеді. Ақаулардың көбі лифттің жұмысымен байланысты дейді мамандар. Жері сілкінгендей болды. Қатты дауыс естілген соң бізді университеттен шұғыл сыртқа шығарды. Осы жолы біз қираған ғимаратқа робот ит кіргіздік. Өйткені ішке адам жіберу өте қауіпті болды. Сондай ішкі көріністі нақты көру үшін дрон технологиясын пайдаландық. Енді назарларыңызға валюта бағамын ұсынайын. 1 ақш доллары 455 теңге 59 дейін. 1 евро құны 501 теңге 46 дейін. 1 қытай юаня 65 теңге 83 дейін. 1 рубль бағамы 5,6 теңге. Әзірге осымен тәмәм. 1 сағаттан соң қайта қауышамыз. Кезекте ауа райы болжамы.
Біз әрі қарай жалғастырамыз. Өткені сынаппаған астындағы өзгерістерді қарап мен қуанып жатырмын. Плюс деген көрсеткіштер пайда болып жатыр. Сонымен, құрметті көрермен, тағы да бір қуанышты жаңалық. Қазақстандық актер Санжар Мәди Netflix-тің Әмір Темір туралы фильміне түсіп жатыр. Тарихи тұлға туралы фильмдегі рөлдердің бірі жерлесімізге бұйырды. Ол Әмір Темірдің серігі болған Жасурдың рөлін сомдайды. Түсірілім Өзбекстанның Хиуа қаласында мамыр айына дейін жалғасады. Әрі қарай Санжардың өзі айтсын. Доброе-доброе утро, уважаемые зрители передачи «Оян». Я сейчас нахожусь на съемках картины «Тамерлан» для Netflix. Позади меня построенный мини-городок, кемп. Давайте я вам покажу сейчас, что внутри. Так что вот небольшой экскурс. Когда точно выйдет фильм, пока неизвестно, никто не говорит даты. Но, тем не менее, очень интересный проект. Так что всем доброе утро. Пусть все у вас будет хорошо. Я. Құрметті көрермен, Санжар Мәди дәл осы түсірілім алаңындағы, Netflix-тің фильмдегі түсірілу алаңындағы осындай жағдайларда бізге ғана жіберіп жатыр. Эксклюзивті ақпарат, құрметті көрермен, сондықтан оян таңғы хабары қосулы болсын, әлі де бұл ақпараттар легін жалғастырамыз. Енді елордада алғаш рет оркестрдің сүйемелдеуімен Корей дорамаларының саундтректерін жинақтаған ән кеші өтті. Кешке тілшіміз Балғын барып қайтты, концерт қалай өтті, қандай қызықты тұстары бар, сюжеттен көрейік. Бірер минуттан соң дәл осы сахнада Корей елінің ең танымал дорамаларының саундтрек орындалады. Кеште тағы қандай қызықтар болады, бірге көрейік. Айтыңызшы, бұл кеш несімен ерекше? Жалпы осы кештің ерекшелігі Астанада бірінші рет өткізіп жатқан музыкалық кеш, оркестрдің сүйемелдеуінде Корей телехикаяларынан алынған әйгілі саундтректер. Жалпы осы сахнаға қазір концертте орындалатын әндер, ол адамдардың сұранысына ие, танымал. Содан кейін бұл жерде блогер Джуди бар деп естідім, иә? Иә, ол біздің кешіміздің хедлайнері. Біз оны арнайы қонақ ретінде шақырдық. Және Джуди осы концертте оркестрмен тоже саундтрек орындайтын болады. Джуди, сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Күшті, рахмет. Өзіңіз қалайсыз? Күштімін. Осы кештің басты қонағы өзіңіз екенсіз, иә? Басты қонағының бірі. Олай шошпаңыз адамды, кеш әлі басталған жоқ. Негізі, иә, мені шақыртты. Айтыңызшы, өзіңіз дорама көресіз бе? Иә, өте жақсы көремін, сол үшін келістім. Бірден келістіңіз бе? Әрине, ол мен ойымша әр бір адамның арманы, өлен айтса да айтпаса да оркестрмен бірге айтқан деген ол ерекше ғой. Жалпы концертке дайындық қанша уақыт кетті? Екі апта маған айтқан күннен бастап, тоқтамай өлеңді айта бастадым. Қазір шыққанда сөзін ұмытып қалсам, соның кесірінен болады. Көп айтқандықтан. Концерттің басталуына аз ғана уақыт қалды, мұнда дайындық болып жатыр. Қыздар, жалпы әншілер бірге көрейік, не істеп жатыр, қалай дайындалып жатыр. Сәлеметсіздер ма? Сіздерге қалдарыңыз қалай? Жақсы. Дайындық қалай? Керемет. Күшті ма? Көңіл күй қалай? Отлично. Сіз неге ұялып тұрсыз? Қазір бір минут. Дайындалып жатыр. Дайындалып жатыр едім. Жақсы, жақсы, рахмет. Thank you.
концертке кіммен келдіңіз? Достармен. Достарыңыз барлығыңыз ақылдасып келдіңіздер ме? Әлде біреу билет болғаннан кейін кеттік дедім әлде қалай? Екеу де болды негіз. Бірақ ой болған, мен басында шыққанда барамыз деген. Сосын тоже этот, мен жұмыс істейтін жерге сотрудничествомен келді де бұлар тоже. Сосын сонымен қосылып. Официанттармен бүкілмен осы біз істейтін кафе бар. Официанттармен бүкіліміз қосылып келдік, коллектив болып. Қызым выступать етіп атыр осында. Қызыңыз осында ма? Иә, Төребай Меңлік деген выступать етіп атыр қазір. Соны көруге қолдауға келдіңіз, иә? Иә, сол қызымды қолдауға келдім. Өзіңіз келдіңіз ба? Жоқ, қасымда жолдасым бар. Екеу. Күтіп тұрмын, иә. Бұл концерттен өте көп эмоция алғымыз келеді, өйткені бәріміз дорама туралы білеміз, көреміз, күнде дорама қараймыз, көп энергия алып. Енді сіз өзіңіз қарши жақсы білесіз бе? Дубай сөйлей аламын, достарым бар Кореяда. Ал қарши таңғы тілек айта аласыз ба? Бірек ауыз таңғы тілек. Ойбай, таңғы. Айта алмаймын. Онда қазақша қалай. Сәлеметсіздер ма, күндеріңіз жақсы өтсін. Қашанда күлімсіреп жүре беріңіздер. Осы бағдарламаны қарап жүре беріңіздер. Мен сіздерді жақсы көремін. Сау болыңыздар. Қайырлы таң оянған көрермен, эфирдеміз. Иә, құрметті көрермен, енді дәл қазір студиямыздың төріне ерекше қонағымызды шақырғымыз келіп тұр. Осыдан бірер жыл бұрын, өздеріңіз білесіздер, Мұқағали фильмі жол тартқан еді. Мінекей сол осы бірер жылдың ішінде Мұқағали көркем фильмі көптеген халықаралық киноконкурстарда жеңімпаз болып жатыр екен. 10 шақты киноконкурстар бар. Үздік фильм, үздік сценарист, үздік режиссер. Қазір оның барлығын толыққанда айтамыз. Мінекі сол фильмнің бас режиссері, кинорежиссер, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген артисі Болат Қалымбетов бүгін бізде қонақта. Болат аға, ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз. Қалайсыз, амансыз ба? Ораза ғалым болсын. Ораза ғалым болсын. Рахмет, рахмет. Рахмет, рахмет. Болат аға, сізді 60-та аласырған деп айта алмаймыз, образыңызға қарап. Не? Өзіңіз таңдайсыз? Пиджак, не? Футбол, футбол. Мұнаның бәрі жеңгелерің ғой. Болат аға, енді Болат Қалымбетов бүгін бізде студияға келеді дегеннен кейін архивтерді ақтардық. Хабар телеарнасының архивінен сіздің «Балалық шаққа саяхат» фильмдегі жетім бала. Бектас. Бектастың рөлін сомдадыңыз ғой, ең алғашқы рет. Кино экранға шыққан рөліңіз 8 жаста болдыңыз. 68 жылы. Неке біз сол фильм тауып алдық? Жейін, бер жауыз тілегімді. Оу, ұларың қалай бала қайлар. Итті есіз қалдырғандарың. Ашық қатты ғой. Мұнам жарамайды жүгітім. Қалдырсақ ама. Ой, сендер. Томпиған бала, дәл ғазыр, кино режиссер, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Болат Қалымбетов, құрметті көрермен. Рахмет, рахмет. Бұл 68-ші жылы түсірілген фильм. Жасың 8-де. Қалай басталды өзі? Абдулла Қарсақбаев өзі шақырту жіберген. Бұл былай ғой, енді бұл айтылы жүрген нәрсе.
Мына мен Алматыдағы 12-ші қазақ мектебінде оқығам. Өзім дарын қолданған ғой. Осында мынау әкем, шешесі, әжемнің қолында. Өстім, сонда сол кісі ғой менің тәрбиелеген апам. Дәнекілдеген әжем бар еді сол кісі. Сонда осы 12-ші мектепке жаңа Абдуллаға келді. Екінші режиссер бар, Сара Камалды Жұрабаева деген. Сол кісілер келіп, сол балалардың ішінен қарап, мен сол кезде өзім футбол ойнайтынмын. Бірақ ана үлкен класстың балалары неге қақпаға қойып қояды. Ал қақпаға қойып допты жіберіп қойсаң, таяқ жеуі мүмкін. Мен оны білем ғой енді. Содан тұрмайым десем болмайды. Сол кезде конфликт болып, бір үлкен класстың баласы мұрнынан ұрып еді әке. Қанса өтеді, содан мен де әке, екеуміз сол айғайласып, сол кезде бір жақтан дау шықты. Ей, не болды? Ей, жігіттер, қойыңдар ей деп. Сонда бірінші рет көргенім ғой, қарасам, қара торы, шашы бұра-бұра, аппақ рубашка киіп алыпты, көйлек, аузында темек. Сөйтсем, ол кісі Абдулла Қарсақбаев деген қазақтың үлкен режиссері екен. Содан сол кісімен танысып, мен қазақ фильмге алып келіп, содан кейін менен басқа, мені бірге оқитын балалар бар. Сонда әлі есімде, сендердің білмеулерің мүмкін, марқұм Рафиқа Бекен Нұртазина деген апай болған. Орыс тілі орыс әдебиетінен беретін еңбегері, социалистік еңбегі. Сол кісі мектепте завуч болатын. Сол кісі үнгі жақсы оқитын балалар жинап қойып жанына. Абдуллаға таниды екен. Әбеке, вот, вот деп. Ана балалардың бәрі бес оқитын балалар енді. Өзің сияқты ачық киіп алған. Мен білемін ғой енді. Сонымен Абдуллаға ана кісі мені көрді. Его не надо, вы что, его ни в коем случае. А неге десе, болмайды ол, бұзық, жаман оқиды деп. Сонымен Абдуллаға марқұм, жоқ, осы керек деп. Жаңағы балалар бар, бәрімізді бір машинаға салып, алып келдік қазақ фильмге. Содан суретке түстік, кино проба, фотопроба жасап. Сонда мені осы Бектас рөліне бекітті, бірақ онда көркемдік жетіне көреді ғой, көркемдік жаңағы совет. Сонда онда көркемдік жетекшінің басшысы Шәкен аға болатын, Айманов. Содан мен коридорда күтіп тұрғанбыз, ескі студияда Жанбысар Камалына бар, жаңағы өздерінің жиналыстары бітті. Сонымен бір кезде коридорға үлкен бір кісі шықты. Мен көрдім да Алдаркөзі дедім. Сарапа Алдаркөзі. Ей, Алдаркөзісі несі? Тихо. Әді Айманов деп дейді. Сонда мен бірінші рет Шәкен ағаны көрдім. Шәкен аға келіп, маған қаратты қолын беріп, жарайсың қарабала, сенің көзің маған ұнады. Я тебе утвердил деп тұр өстілай. Сонда осы киноның әлеміне, қиын да керемет осы кино әлеміне, сол 67 жылы мен келдім. Содан осы бүгінгі таңға дейін, сол қазақ киносының қара шаңырағы қазақ тілінде қызмет істейін. Бәрекелді. Қалай басталды екен деп өзімізде шығармашылық топпен қарап көргеніміз ғой, сөйтсек дәл осылай 8 жасында қазақ фильмдегі осындай балық шаққа саяхат деп аталады. Одан кейін тағы бір қызықты ақпарат, өзіңізде айтып отырсыз ғой, футбол ойнадым деп. 8 жасыңызда футбол ойнадым деп айтып жатырсыз. Осыған дейін камераның сыртында да сұхбаттасып жатырмыз Болат ағамен. Қазірдің өзінде футбол ойнайтын айтып жатыр, қанша уақыт өтті. Сұлулығыңыздың сыры. Футболда деп айтуға да бола ма? Шыны де жаңа Құдайға берген келесі алып, сіздің жасыңызға таңғалып жатыр. Рахмет, рахмет енді. Не ғой, спорт деген жақсы ғой өзі. Футбол емес, спорттың бәрі әр түрі жақсы. Ал мен енді сол футболды таңдадық. Біздің қазақ фильмінде өзіміздің жігіттер бармыз. Продюсер, жаңағы режиссер жігіт, актер жігіттер, өзіміздің командамыз бар қазақ фильмінде. Өзіміз ана Қазгудың несі бар ғой, футболды полясы, соны аренда қаламыз. Бұрын Нарқозды ойнағамыз. Сол бір 20 шақты бала өзіміз субота воскресенье күні сағат 8-ден 10-ға дейін екі күн ойнаймыз. Субота воскресенье күні. Себебі бұдандай дұр жұмыс қой енді, ешкімге қолы тимейді көп. Сол өзіміз үнем көйін. Қалалық, облыстық нелері шақырса барып кәдімде ойнаймыз. Қазірде ойнайсыз, қызығасыз. Қазірде ойнаймыз. Сүйікті командаңыз? Реал Мадрид. Реал Мадрид.
Сенкі. Челси? Иә. Бір-бірімізге қарсы болады екенбіз, егер де алаңда жолықса. Аға, осы футбол жайында айтып жатырмыз ғой. Кинорежиссер ретінде маған қызық болып тұр. Егер де Қазақстан футбол жайында кино түсірсеңіз, қандай жанрда болушы еді және қандай оқиғаны баяндайтын едіңіз? Ойланып көрдіңіз ғой? Әрдайым ойдың үстінде жүремін деп айтып едіңіз ғой. Жоқ, ойдың үстінде әрдайым ақындар жүреді, жазушылар. Біз де енді ойлап жүреміз. Мына енді сұрағыңа біздің енді жасыратын несі бар, футболдың жағдайы кішкене қиындау ғой. Иә. Сондықтан мен ашық шындықты түсіремін. Кішкене драма с элементами комедии. Әдемі. Бірақ жақсы енді қазір футбол. Мен күтемін, шынды айтайын. Енді баяғыда бір фильм болған осы. Болат Шымановтың ағамыз түсірген Талғат Игматуллин деген марқұм. Үлкен белгілі актер болған, сол ойнаған басты рөлді. Укуронке поле деген. Содан кейін футбол туралы кино түсірілмеді ғой. Осылай ойлаған ғой. Бір жағынан кинорежиссер, бір жағынан өзіңізде футболға қызығасыз, онымен қоса ойнайсыз, ішкі кухняны, ішкі барлығын түсінесіз, сондықтан сіздің қолыңыздан шыққан туынды ұтымды болатын шығар деген ой. Бұйырсын деп, таңғы шабыт, таңғы идея сізге. Енді Мұқағали фильміне көшейік. Мұқағали фильмін құрметті көрермен осы бірер жыл бұрын үлкен экраннан көрсетілді. Енді дәл қазір соның трейлерін қысқа нұсқа бір көріп алайықшы. Болат аға, әркім өз Мұқағали бар, менің Мұқағалим осындай деп айтқан едіңіз, енді ерде бір шама қауымға ұнады, соны дегенмен сын айтқандар да болды. Бұнда, және... бұнда кәдімдей бұл кино өзі бір үлкен не алып келді қоғамға. Қалай айтсам? Резонанс. Резонанс тудырды. Баяғыдан ау келін деген фильм туралы сонда бір болып еді, мұнада да бұл қатты болды. Мен сізге айтайын, кешегі осы, кеше мен самуреттің ішінде, самуретпен келдім, соның самуреттің ішінде салонда осы Мұқағали туралы әңгіме болып жатыр. Жаңа мен танытты, соның төңірегінде. Бұл бір жағынан жақсы. Себебі бұл кино көрерменнің санасына бір соққы берді ма, жүрегінде бірдеңе тиді ма, ой тастады. Аға, 10 жыл дайындалған екенсіз осы жобаның жасалуына және атсалысқан адамдар туралы айтсаңыз, басты кейіпкерді қалай таңдадыңыз, осындай бір сұрақтарға жауап берсеңіз. Айнымайды деп айтып жатыр өткен. Енді Алла тағалама рахмет. Енді ұқсамайды дегендер де болды енді. Өнер болғаннан кейін әртүрлі не болған дұрыс. Мен оған келісемін. Бұған маған үлкен көмек істеген осы фильмнің сценарийін жазған Жүсіпбек Қорғасбек деген жазушы. Замандасым, өте талантты, дарынды азамат. Содан кейін өзім бар, жаңа операторым бар, художнигім бар дегенде. Ал мына жігітті біз қайдан таптық? Бұл өзі Атыраудың жігіті екен. Бойы 1.88. Мен алдындағы талант деген фильм түсірдім ғой. Сонымен Атырауға неге барғанымызды біл. Көрерменмен кездесуге. Барып сахнада тұрған кезде мен залда бір жігітке көзім түсті. Алла тағалам жаратқан неме. Қарасам шашысын бір жігіт отыр. Міне сіздерге өтірік маған үшін. Жүрегімде бірдеңе бір осы бірдеңе сездім. Соңына жігіті қарадым да ол жігіт маған да қарады. Сенің мен басымды бейттім. Ана әкім сөйлеп жатыр, әңгімеміз аяқталып мен сахнадан түсіп кетеміз ғой. Бүйтіп ана жігітті деп қарады енді. Сөйтіп бірінші рет отыруымыз керек. Сөйтіп ана жанында әкіметтің адамдарын айттым, кешіріңіз мен қазір келемін ғой деп. Шығып кеттім ана қалып кетемін, ода шықты. Қолға шығып түрісіп қарадым ғой. Ең кезірде 1.88. Сақал бір төсіп кеткен. Ей бауыр, мынау не? Бейбарыс ойнаймын дейді театрда. Бірақ мен оған айтпай тұрмын Мұқағали фильміне деп. Себебі Мұқағали фильм қазақ фильм планында бар. А бірақ ақша бола ма, болмай ма, белгісіз. Бізде солай ғой, кейде ақша болмай қалса, мен жаңа актерін алып өтірікші боламын. Сөйлен кейін ол әңгіме бүкіл Қазақстанға тарауы мүмкін. Қалымбет актерді алдады деген. Біз өнер адамдарын білесіз, арамыз көп әңгіме ғой. Содан сақал мұртымды алшы өтінемін деп едім. Жоқ аға, мен ала алмаймын. Нені Бейбарыс ойнаймын. Ей, Бейбарыс ойнасаң, анау театрда не бар ғой? Грим. Гример бар, жасайды, сол үшін зарплата алады, қорықпа, ал. Бой бермей, жоқ, жоқ деп.
сен амалсыздан ішіңді айтпайсың ба дедім айтпаймын деді тыңдауында дедім бар шындықты айтып салды әлі бекітілмеген жоқ иә көз батыр айтты аға шың ба деп мен сізді танимын ғой деп и таныссаң осылай жағдай бірақ шынды айтпа деп менімен ұяттанбасын дегенім ғой содан екеуміз келісіп кешке жақын маған жатқан гостиниц қонақ үйіне келетін болды сақал мұртын алып келді есікті біреу тақылдатты аштым қарасам жаңағы асланбек кіріп келді сақал мұрты жоқ орнымнан ыршып тұрдым да барып құшақтадым мә жылағым келіп кетті шын айтамын осы мұқалиді көргендей сезім иә сондай енді мен өзім мұқали ағаны өмірде екі рет қана көріппін содан әйтеуір рахмет үкіметте қол қойып жаңағы ана біздің ол кезде экс министріміз арыстанбек мұхамадиұлы содан мына қазақфильм басшылары қол қойып проба жасап ол кезде сәкен нарымбетов деген үлкен ағамыз марқұм топырақ тұр сол кісі көркемдік жаңағы ненің жетекшісі иә бәрі шешіп жаңағы 100% дауыс берді соған енді кейін фильм экранға шыққаннан кейін біреуге ұнады біреуге ұнамады енді әртүрлі ғой сантүрлі пікір сондай болу керек деп ойлаймын иә әрине болат аға мұқағали жайында жалпы алдағы жоспарларыңыз жайында әлде сұхбаттасамыз талқылаймыз бірақ дәл қазір жарнама жарнамаға үзіліп алайық құрметті көрермен үзілістен кейін сұхбатымызды әрі қарай жалғастырамыз оян не горбатый құрметті көрермен дәл осындай көңіл күйде болат қалымбетов кинорежиссер бүгін бізде қонақта сонымен мұқағали фильмі жайында айтып жатырмыз осы 2021 жылы қазақстанда кинопремьерасы өтті одан кейін бір жыл уақытта қаншама халықаралық жүлделерді алды біршамасын тізіп шығайықшы халықаралық кинофестивальде яғни сент эндрюс шотландияда өткен Англия. Кинофестивальде иә гран-приді жеңіп алды үздік кинодраматург үздік кинорежиссер кинооператор үздік актер номинацияларының барлығын иемденді одан бөлек мінекей ресейде үздік суретші иә литература және кино деп аталатын гашингсте өткен иә одан бөлек қазанда да өтті муслим фильм фестиваль бәйгені жеңіп алды одан бөлек оператор витольд собачинский атындағы премияны алды таллинде иә класса одан кейін темные ночи сонда алды дубайдағы кинофестивальді де бас жүлдені иемденді айта берсең көп негізі дубай туралы айтып кетейін әрине енді бұл енді қуаныш қой халқымыз көрермен білсін құтты болсын дейміз рахмет бұл дубайда үлкен фестиваль ол 70 фильм қатысты 70 фильм 45 елден бізден 4 фильм бардық қазақстаннан жаңағы томирис ақан сатаевтың сүнінгөйін ердан нұрмұхамбетовтің конократ соң дәрен өмірбаевтың ақын и мұқағали қазақстаннан сонда 45 елі болған көрдіңіз ба кәдімгідей бәйгі болды ғой соңында бас жүлде қазақстан мұқағали деп фильмін атады енді ол енді мақтанатын нәрсе деп ойлаймын әрине мынау жалғыз ол менің еңбегім емес жаңағы ұжымның біздің сол кино түсірген қазақ фильмнің қазақ киносының табысы әрбірден кейін қазақ елінің біздің мемлекеттің табысы деп есептеймін себебі ол жақта қазақстан қазақстан деп жатты ғой әрине 70 фильмнің ішінен бас жүлде алу деген ол енді үлкен еңбектің жемісі бағаланған иә осы орайда қазақ фильмдері туралы айтып жатырмыз ғой қазақ фильмдері осыдан 3 жыл бұрын айтқан екенсіз саны бар сапасы жоқ деп әлде де осы пікірдесіз бе былай ғой енді өзгеріс аз бізде себебі мен сізге айтайын мына бір нәрсені түсіну керек осы мен айта шаршадым өнер өмірдің көшірмесі емес өнер деген басқа экрандағы өнердегі өмір мен өмірдегі өмір ол екі түрлі нәрсе соны кішкене мына біздің көрермендер түсінсе деген ғой менің ойым мынау сезім сана деген содан кейін қараңыз заман өзгеріп жатыр заман өзгерген сайын мына киноның тілі де өзгереді мына сана сезім де өзгереді біздің қабылдау жүйеміз өзгереді дұрыс қой иә соған біз деген кейде үлгере алмай жатырмыз ғой деп ойлаймын да көрдіңіз бе қалай бірақ енді қазіргі біздің жастар керемет әрине қазір біз жастар бар бізде мынау әділхан ержанов деген бар анау
Алдажар, Арма, Шарипа, Урозбаева, деген мен оқушым. Бар олар. Енді уақытымыз да таяп қалыпты. Болат Мырза, енді 50 жылдай болды қазақ киносында сіз қаншама фильм түсірдіңіз, еліміздің мәдени шығармашылық дамуында үлес қостыңыз, қаншама жетістіктер бар. Ендігі арманыңыз қандай? Ендігі арманым былай ғой. Ендігі арман болған ойым ғой. Адам болғаннан кейін ойлайсың. 60-тан асқаннан кейін көп ойланып жүрді екенсің. Ол үшін айтып өлеп. Еліміз тұрыш болса екен деп ойлаймын. Еліміз тұрыш, аспанымыз ашық болса. Мынау дүниежүзілік не болып жатыр, көрдіңіздер ғой. Сол. Сонан кейін және бір арманым мынандай. Мына қазақ фильмінің, қазақ киносының қара шаңырағы Шәкен Айманов атындағы қазақ фильмінің өзі бұрынғы болған, статусы болған ұлттық кинокомпания деген. Соны қайтарса деп мен. Соны қайтарып беру керек. Ол Қазақстанда жалғыз киностудия. Соған ұлттық кинокомпания статусын қайтарып берсе, біздер ризамыз, Алла да риза болар еді. Енді өркениет елде сондай болу керек қой. Сол кезде анау бізге де жақсы, келесі жақтан жас ұрпақ, жас режиссерге де жақсы. Ұлттық деген керемет қой енді. Иә, дұрыс айтасыз аға. Шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет, шабытыңыз таусылмасын. Реал Мадрид чемпион атансын дейміз. Рахмет. Жаңа фильмдерді күтеміз асыға. Енді фильмдер деп айтып жатырмыз ғой. Оның негізі өзіңіз айтқандай сценаристер де бар, түрлі мамандар бар, жазушылар бар. Енді кеше кітап фест басталды, елордада кітап жәрмеңкесі басталды. Құрметті көрермен, 23-не дейін болады, барып үлгерсеңіздер болады. Мен ашылу салтанатына қатыстым кітап жәрмеңкесінде. Қандай қызықтар бар, қандай қызықты кітаптар бар? Мінекей соны сіздерге ұсынбақшымыз. Ертерек рубрикасы кітап жәрмеңкесінде. Қазақстандағы алшағын шетелдегі баспа үйлері түрлі туындыларды халыққа ұсынды. Сонымен шара қалай өтті, қандай қызықтар болды? Көрек. Қашпақаңыз. Құрметен басайсыз. Мен сонда ерген қабардан түсі. Қашпаңызшы, мен сізге қанша жақындығы жақындығы. Нешінші сыныпты? 9-шы сынып. 9-шы сынып. Соңғы оқыған кітабын? Думай богатей Наполеон Хилдыка. Мәссалам. Бай болғың келе ма? Иә. Ол жақсы рахмет. Мына жерде бір сетсеңші. Жоқ. Мына кітаптар бар ғой? Қолайлы бағада. Жақсы. Маған ұнады. Рахмет осындай шараларға сіздеріңізге. Рахмет сізге. Жаңағыдай тағы да бір күліп жіберші. Солай ма? Күшті. Сіздердің көзқарастарыңызда мектепте жалпы кітап оқу сәнді дүние ме жалпы өзі? Жоқ. Көке, ассалаумағалейкум. Қалайсыз? Өзбекстан мәдениетіне қызығасыз ба? Өзбекстанда біздің бауырларымыз ғой енді. Неше жыл болды кітапханада жұмыс істеп жүргеніңіз? Кітапханада жұмыс істегеніме, менің осы именно нақты Пушкин атындағы кітапханада 30 жыл болды. Кітапханашылар көп кітап оқиды деген рас па? Рас емес. Кітап оқуға бізде мүлде кейде уақыт болмай қалады, бірақ оқытқым келеді. 30 жыл бұрын және қазіргі күні келетін оқырмандардың саны көбейді ма, азайды ма? Енді 30 жыл бұрынғыдан қазір кітапханаға келетін оқырмандардың саны азайды. Өйткені қазір интернет желісі бар, электронды кітап деген шығып жатыр. Бұрынғы кезде бізде кітапхана оқырман залына кіру үшін ұзын сонар кезек тұратұғын. Рас. Мен енді мысалы ақын Қадыр Мырзалиевтің, әдебиет сыншысы Сағат Әшімбаевтың кітап құмарлығын мен сонда көрдім. Қазіргі тілмен айтқанда бір қолдарында сөмке болатын. Мен сөйледім, ойлайдым, бұл азықтың сөмкесі ме екен, басқа сөйсем жа кітаптар екен. Ана қара базардан кітаптарды алады, үйдегі оқылған кітаптарды қара базар қалып кетеді. Кітап алмасады. Сөмкеңізде не бар? Сөмкемдегі дәл қазір дәптерім бар, сосын құлақ наушнигім бар, құлаққа. Кітап жоқ па? Кітап жоқ, кітап. Кітап жалмадым. Жақсы. Алдағы уақытта қандай туындыларды
баспа үйінен шығаруға жоспарлап жатырсыздар? Мысалға «Унесенный ветром» Маргарет Митчеллдің желетіндегі тағдырлар болып, екі томдық сол шыққалы жатыр. Марио Пизонның өкіл әкесі, флетін әкес. Әрқайсымыз бір-бірден сүйікті кітабымызды айтып шығамыз. Қазына аралы. Қазына аралы. Орысша кітап. Кез келген бір кітапты айтасаңыз, «Жабай алма» деп айтыңызшы, иә? Давайте. Сүйікті кітабыңыз? «Жабай алма». Аудармашылары қатысты? Аудармашылар қазір жоқтың қасы. Өкінішке қарай, біз өзіміз таба алмай жатырмыз. 100 кітабымыз тұр, аударылмай жатқан бестселлер. Аудармашылар бізге өте керек. Және жазушылардан бұрын аудармашылар көбірек керек болуы мүмкін. Әлемдегі 9 миллиард халықтың ой әлеуетін, кітапқа түскен ой әлеуетін, шығармашылығын, кітаптарын қазақ тіліне аудару үшін керек. Олар табысына қатысты әңгіме айтады. Неге аудармашылар жоқ, өйткені бір бетке осынша ақ береді? Біз қазір бір бетке 3000, кей жағдайда жақсы аудармашы болатын болса, былай қарағанда аудармасына қалам салғызбайтын аудармашыларға біз 4000 теңге деген беріп отырамын. Күніне 5000 теңге, бір 5 бет аударсаңыз 15000 теңге мәселен. Әдемі қыздар қандай кітап оқиды? Қазақ тілінде Степпев Орлдың кітаптары ұнайды. Қазақша варианта шығарған, себебі қазақша сапалы аударма ұсынады. Өкінішке орай ол жақта балалар баспасы ғой. Сіз жасыңыз нешеде? Мен жасым 22-де. Ол жақта балалар баспасы, сонымен қатар да ересек тілге де арналған кітаптар бар. Мысалы? Жалпы негізі айтады ғой, кітапханада, кітап көрмесінде қыз бен жігіт танысу керек деп. Қалай қарайсыз оған? Жақсы қараймын. Дұрыс қарайсыз? Енді ол жерде енді кітап, не дегенмен, кітап оқитын адам жаман болмайтын шығар, сол себептен. Жақсы? Номеріңізді жазып жібересіз. Жай өзімді танысып, әрі қарай білісіп көрісіп. Мен мұхиттан өткен қайық қой, иә? Иә, иә. Мен оқығам, сол жайында сөйлесуге болады. Есіңіз? Ақбота. Ақбота? Мен есім Құдайберген. Ақбота, қаз, қайтам үй. Бірден осылай арлас кетсең бірден бір күннің ішінде. Расымен, құрметті көрермен, 23-ші дейін жалғасады. Елорда тұрғындары, елорданың қонақтары барып көрсеңіздер болады. Экспо маңында болып жатыр. Экспо маңында көрме кешенінде болып жатыр. Кітап көрмесі үлкен баннер бар, бірден табасыздар. Бағалар арзан, қол жетімді. Жаңа туындыларды бірінші болып ала аласыздар. Мен Нарния кітабы бар ғой, білесіздер ғой. Сол Нарнияның қазақша аудармасы шыққан екен, соны алғашқылардың бірі болып. Бағалар не үшін қол жетімді? Жеңілдіктер бар ма? Жеңілдіктер бар, онымен қоса, жеңілдіктер бар, онымен қоса басқа ритейлерлер арқылы сатпайды. Ортадағы дилдалдар арқылы. Тікелей сатпайды. Сонымен, мұнымен қатар, кеше үлкен саяси шара өтті. Президенттің қатысуымен еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуы жөніндегі кеңестің отырысы өтті. Осы жайында талқыланған мәселелер, мемлекет басшысы берген тапсырмаларды талқылау үшін студияға парламент депутатын шақырсақ. Темір Қырықбаев, құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта. Ассалаум ағалейкім. Жайғасып отырып алсаңыз. Темір мырза, президент біршама тақырыпты қозғады, біршама тапсырма берді. Осы жөнде жеке-жеке тоқталып өтсек, уақыт жеткенше. Алдымен осы әкімдердің жұмысына қатысты біршама тоқталды. Қалалардың келбеті нашар екенін айтты, сынға алды. Үйлер тозған, ойын алаңдар жабдықталмаған. Шығыс Еуропадағы Балқан мемлекеттерінің қалаларын мысалға келтірді. Енді осы орайда облыс қала басшыларының жұмыс барысы қалай өзгеру керек? Енді өте орынды, кеше енді үлкен жиын болды. Өздеріңіз білесіздер, әлеуметтік экономика даму мақсатында енді президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы айтып өтті ғой. Мынау біздің атқарушы орган мен билік өкілдері тығыз байланыста болып, бір-бірімен жұмыс жасау керек деп. Әрине, ол біз енді өкілетті билік болған екен атқарушы органмен біргелікті жұмыс жасап, болашағымыз да бір, еліміз де бір, сол мақсатта
біз жұмыс істеуге тиіспіз біз. Одан кейінгі қазіргі таңда айтып кеткен мәселен бәрі өте ұшығып тұрған өзекті мәселерді айтып кетті. Жа, сіз айтып атқанда мұны қаланың әкімдеріне сын білдірді. Мұны өзіміздің Астананы өзін айтып кеткенде нақты айтты ғой. Әкімдердің өздері мұны құрылыс сапасын қарау үшін мұны ойын алаңшаларын бәрін қоршалмаған себебінен әкімдер өздері жаяу жүріп, барлығын көзбен көру керек деген тез мақсатта айтты. Осы жаяу жүруге қатысты бізде бір құбылыс бар. Жалпы әкім қатысатын шара аумағын алдын ала тазартып қояды. Баннер іліп қояды, мұндай құбылыстар кездесіп тұрады енді. Енді осы сәтте әкімдердің қаланы аралау форматын бір нақтылауға бола ма, немесе қалай өзгертсе болады? Бір ескертпей баратын жағдайлар мүмкін енгізу керек шығар. Енді бұл жерде өте орынды айтасыз, өйткені мысалы әкім бір жерде шара өткізетін болса, алдын ала сол жерді дайындайды. Бірақ оның барлығы дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені жаңында қолында істейтін жұмысшылары жаңында жақсы қылып көрсетеді да. Ол жердің бәрін жақсы қылып көрсетеді, әдемілеп қоршап қояды, гүл қойып қояды дегенде. Ол енді дұрыс емес. Қалай солай көрсету керек деп ойлаймын. Бірақ өкінішке орай сондай мәселелер туындайды. Мүмкін міндеттеу керек шығар, айына аптасына ескертусіз тексеру жұмыстарын жүргізу керек деген секілді. Мүмкін қаланы тексерусіз аралау керек деген секілді. Иә, бұл да бір идея. Өте орынды. Темір мырза, бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап сұрағын естіп алайық. Қайырлы таң. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Алло, қайырлы күн. Қайырлы күн. Алло, депутат мырзаны көріп телевизордан. Звондамай отыра алмадық енді. Күнде қолымызға мүмкіндік туа бермейді ғой бұлар айтатын бұл кісілерге. Сұрағым, жаңа айтып отыр ғой енді президенттің тапсырмаларын, соны президент қана беріп, президент қана осы әкімдерге ұрсу керек пе? Осы кісілер неге өздері сол барғанда, өңірлерге барғанда тек қонақ болып жиналыстарды өткізбей, осы неге әкімдердің жұмысын көрсетіп, ұрсып, соны қаңғы елдің алдында айтпайды осындай нәрселерді? Ойын алаңдарын қоршау кемшіліктерді тікелей эфирде, әлеуметтік желіге тікелей эфирде отырып, неге әкімдерге соны өздері неге ұрыспайды осылай? Оны неге президент қана қадағалау керек осы жұмыстарды? Бұл кісілер үндемей барып тек жиналыс өткізіп баяндама болып кетпей, осындай нәрселерді істеу керек те. Біз мынау жаңадан сайланған депутаттарға осындайды көргіміз керек біздер. Иә, сауалыңыз түсінікті. Иә, темір мырза, осы жаңадан сайланған депутат ретінде. Рахмет сұрағыңызға. Бірақ сіз осындай уақытта деп айтпаңыз. Мен әрқашанда сіз мысалы парламентке, мені жаңағыдай электронды поштам бар, келсеңіз мен қандай жағдайда да қоғамдық қабылдау өткізіп отырмын, халықпен тікелей байланыстамын, телефон нөмірім бар. Ол былайша айтқанда мен халыққа доступнымын. Ол жаңа айтып отқан мәселеңіз бойынша мен жаңадан болған депутатпын. Мына кеше мынау бір мандаттық Түркістан облысы округінде депутат болып сайландым. Бұл жерде біз қазіргі таңда сауалдама жолдап отырмын. Мына кешегі президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы айтып кеткенде, мына интернет мәселесі, су мәселесі өте өзекті біздің өңірлерде. Ол бүкіл Қазақстанда болып жатқан мәселе бар. Әрине бұл жолда біз қазіргі таңда жұмыс жасап отырмын. Оны мынау сауалдама жіберіп, тиісті министрліктермен осы айтып кеткен мәселеден бөлек өзекті мәселенің бәрін көтеріп жұмыс жасап жатырмыз. Иә, Темір мырза, тағы да бір өзекті мәселе, айлықтың жартысы азық түлікке кетеді. Соңғы бір жылда азық түліктің бағасы да кәдімгідей өсті. Иә, сол туралы айтсаңыз, айлық өсе ме? Енді айлық, мына азық түліктің бір өсіп жатқан мәселесін айтайын. Мен кешегі таңда тиісті министрліктермен осы мәселені жұмыс жасап жатырмын. Мына президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы өзі айтып кетті ғой. Бізде қазір су тамшылығы болып жатыр деп. Өте орынды, өйткені мына Қызылорда облысы бар, Түркістан облысы бар. Бізге келе жатқан мына сулардың барлығы Өзбекстан Республикасынан аламыз. Каналдардың бәрі тозығы жеткен. Мен өзім мынау сайланатын кезде бүкіл халықпен тығыз байланыста болып, осы су үлкен К-30 каналы бар, мынау Р-1 каналдар бар, Өзбекстаннан келетін келесі магистралды каналдар бар. Соның тозығы жеткен себебінен мына сулардың барлығы 70% су келетін болса 50% құмның астына сіңіп кетіп отыр. Сол себепті сулардың кемшіліктері бар. Мына диқаншылардың жаңында мынау кеше көріп отырсыздар ғой, мына жанар жағармайлар көтеріліп отыр бағасы. Сол мақсатта да бұл мынау егінге шығып отқан егіс алқаларының барлығы бағасы содан көтеріліп отыр. Бірақ
бұл мәселенің бәрін кеше президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы тікелей әкімдерге де министрліктерге айтты. Су мәселесін қазсушылар республикалық кәсіпкерліктердің бәрін дамыту керек деп осы мақсатта да біздер де жұмыс жасап жатырмыз. Қандай жұмыс? Көрерменімізде сауал осы сияқты, депутаттар осы тапсырманы орындау барысында қандай міндетте, қандай қызмет атқарады? Қандай қадамдар жасайды? Қадағалау ма, әлде қалай? Жоқ, қадағалау емес. Енді қадағалғанда қазіргі таңда мысалы әртүрлі халықтың байланысқа шығады, өзекті мәселелерін айтады. Оны біз енді қадағалау болғанда мына өкілет жағынан біз мына қарап отырамыз. Қандай мына әкімшілік жағынан атқарып жатқан органдарға қандай мәселелер шешіп жатыр, қандай ұсыныстар түсіп жатыр деп сол ұсыныстарды талқылау жасап, егер де ол мәселелердің бәрі шешілмей жатса, мына министрліктермен біргелесіп, әкімшілікпен біргелесіп сауалдама жіберіп, осы өзекті мәселенің бәрін біз талқылап, бюджетке кіргізіп, жаңағы ұсынып, біргелесіп шешіп отырамыз бұл мәселені. Интернет жайында өзіңіз де айтып қалдыңыз. Түркістаннан сайландыңыз ғой. Түркістанның жай-жапсарын білесіз, ауыл аймақтарды білесіз. Ол жақта да мен таныстарым бар. Интернет былай тұрсын, ұялы байланыстың өзі бірсе ұстайтын, бірсе ұстамайтын жерлер бар. Сол кездегі комедиялық фильмдердегідей хабарлама жіберу үшін аспанға телефон лақтыратын жағдайларды көрген. Неке осы тұста мобильді байланыс, интернет қолжетімді болу керек деп айтты ғой Қасым Жомарт Тоқаев. Қалай жұмыс барысын қалай өзгерткен дұрыс, не істемек керек? Ендігі өте орынды сұрақ. Мынау жаңа айтып отырмын ғой, президентіміз өзекті нақты қазір қажет нәрсенің бәрін көтеріп өтті. Интернет мәселесі біздің өңірде емес, бүкіл Қазақстан бойынша ең өзекті мәселе отыр. Мен кеше депутат болып келген кезде бірінші сұрағымды Бағдат Мусинге жаңағыдай сұрақ қойдым. Осы интернет мәселесі бойынша біздің өңірлерде мынау шекаралық аймақ болған екен, интернетіміз ол ұстамайтын бір бөлек, а Өзбекстанның жаңағыдай несіне өтіп кетеді. Байланысына өтіп кетеді. Мынау біздің жаңағыдай қарапайым халықтар жаңағыдай ақша құяды, 3000 теңге, 5000 теңге сол ақшалар желініп кетіп отыр. Осы мақсатта қазір Бағдат Мусинге мен сұрақ қойып, ол кісі жақында мониторинг жасап, осы комиссия құрып, барлық жердің бәрін осы біз Түркістан облысынан бастап, Қызылорда, Шымкент қаласынан бастап осы комиссия құрылайын деп отыр. Бірақ өте орынды, даже мынау өңірлерді айтпасақ та Астананың өзінде де интернет мәселесі бізге жаңадан салынған үйлерде интернеттер ұстамайды. Ол өңірлерді айтпаған өзінде. Бұл мәселені қазір біргелесіп жұмыс жасап отырмыз Бағдат Мусинмен. Мен ұсыныс жасадым, сауалдама жібердім. Басқасында боласыз ғой бұл мәселе. Басқасында боламын әрине. Қазіргі заманда барлығы интернет арқылы күн көріп те жатыр. Одан кейін өте өзекті мәселе. Интернет болмаса, ол біздің болашағымыздың барлығы балдардың бәрі қазір өздеріңіз білесіздер. Оқудың бәрін интернет арқылы оқып жатыр. Интернет арқылы сауда жасап жатыр. Қолжетімді қылу керек деген бағытта қалай жұмыстарды атқарсақ болады? Яғни арзандатамыз ба, әлде енді арзандатамыз? Жаңағы айлық бойынша да айтып отырсыздар ғой. Енді айлық бойынша енді жыл сайын енді мынау мұғалімдерге болсын барлығы 20%-дан қосылып келе жатыр ғой. Бірақ осы қазіргі мынау қолжетімді болу үшін барлық мақсатта жұмыс жасалынатын болады. Мен сұрағым келгені, яғни ұялы байланыс операторларына бір қадағалау жүргізген дұрыс па дегенім ғой. Яғни олар өз еріктерінше, мүмкін бәсекелестікте шығар деген ой ғой. Енді мен құрметті көрермен, Темір Қырықбаев Қазақстан парламенті мәжілісінің депутаты бүгін бізде қонақта болды. Рахмет келгеніңізге. Енді осы мәселелер сіздің назарыңызда болады деп сенеміз. Енді алдағы уақытта да міндетті түрде осы Оян таңғы хабарына шақырып әлде сұраймыз, білеміз, көреміз. Әрине, сол мақсатта жұмыс істейміз деп келіп отырмыз халық. Енді дәл қазір құрметті көрермен, хабар телеарнасында жарнама үзілістен кейін жалғастырамыз. Оян. Қайырлы таң, оянған жандар, эфирдеміз. Хабар арнасы қосулы болсын. Иә. Енді кезек жаңалықтарда. Құрметті көрермен, Қасымхан, сөз кезегі өзіңде. Рахмет әріптестер, қайырлы таң көрермен, эфирде Оян жаңалықтары, студияда Қасымхан Алдашев. Еуропалық одақ парниктік газ шығаруды реттейтін шекарадағы көміртек түзетулері деп аталатын жүйені бекітті. Құжат 2030 жылға дейін одақ аумағында зиянды газды шығаруды 55%-ке азайтуды көздейді.
Бұл шаралар одақ өндірушілері үшін бірдей жағдай жасауға бағытталған. Ол болат, цемент, алюминий және тыңайтқыш шығару салаларында қолданылады. Жаңа талаптарға көшу процесі 1 қазанда басталады. Еуропа жасыл төңкерістің көш басында. Біз климаттың өзгеруімен күресті күшейтеміз. Жаңа заң көміртек құнын белгілейді. Қоршаған ортаны көп ластайтын өнеркәсіп салалары ауаға зиянды қалдықтарды шығаруды азайтуы керек. Одақ аумағынан тыс жерлердегі өндірушілер үшін де көміртек бағасы белгіленеді. Егер олар өз өнімін ұйым елдерінде сататын болса, ақы төлейді. Цифрлық технологиялар Қазақстан қазынасына 25 миллиард доллар түсіруі мүмкін. Оның 9 миллиарды тау-кен секторынан алынады. Осыған байланысты ірі кеніштер мен өнеркәсіп орындарын цифрландыру керек. Елордада өтіп жатқан 13-ші Minex тау-кен геологиялық форумына қатысушылар осылай дейді. Шараға 30 елден 200-ден аса компания келді. 90-нан астам сарапшы сөз сөйлеп, отандық мамандар, инвесторлар мен тәжірибе алмасады. Бүгін экология мәселесі талқыланады. Жиында Қазақстанның жер қойнауындағы пайдалы қазбалар жайлы айтылды. Сарапшылар елде мыстың бай қоры болуы мүмкін дейді. Құны жылдан жылға қымбаттап келе жатқан пайдалы қазба қазірдің өзінде әлемнің ірі компанияларын қызықтырып отыр. Қазақстанда мыс месторождениелер бар, месторождениелер бар. Олардың маңайында тағы месторождениелер табылуы мүмкін. Сол себептен осы 1-2 жылдың ішінде Қазақстанға үлкен ірі-ірі дүниежүзілік компаниялар келіп жатыр. Ол Қазақстанға өте тиімді болатын сенеміз, өйткені ол сервис рыногын қатты кеңейтеді, одан кейін мамандардың сапасын көбейтеді. Шымкентте аудан әкімінің орынбасары аса ірі көлемде пара алды деген күдікпен қамауға алынды. Оның қарамағында істейтін әкімдік бас маманы да тергеліп жатыр. Бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет өкілдері мәлімдеді. Олар алдын ала сөз байласу арқылы мемлекеттік сатып алу келісім шартының талаптарына қамқорлық танытпақ болып, кәсіпкерден 60 миллион теңге талап еткен. Тендер мегаполисті абаттандыруға бағытталған. Әкімдіктің лауазымды қызметшілерінің жұмысқа әрекеті жүзеге аспады. Қазір аудан әкімінің орынбасары сот санкциясымен 2 ай мерзімге қамауға алынды. Спорт жаңалықтары. Елдос Сметов татамиге оралды. Ұлттық құраманың үздігі ұзақ үзілістен кейін қайтадан жарысқа араласады. Дзюдодан алдағы әлем чемпионатына қатысатын қыз жігіттердің тізімі жарияланды. Соған сәйкес 60 келі салмақта ел намысын Елдос Сметов қорғайтын болды. Айта кетейік, ол жарақатына байланысты біраз бәсекеге қатыса алмады. Дәл осы салмақта тағы бір жерлесіміз Нұрқанат Серікбаев та өнер көрсетеді. Орта салмақтарда Ғұсман Қырғызбаев, Жансай Смағұлов және Данияр Шамшаевтар да үлкен үміт артылып отыр. Ауыр және аса ауыр салмақтарда Абылайхан Жұбаназар, Дидар Хамза және Нұрлыхан Шархандар белдеседі. Қыздар арасында Абиба Абужақынова, Ғалия Тынбаева, Камила Берліқаш және Ағырке Рамазанова сияқты спортшылар дүниежүзілік додаға қатысуға мүмкіндік алды. Тізімде бас аяғы 19 дзюдошы бар. Қазір олар Алматыда жарыс алаңындағы соңғы дайындықты пысықтап жатыр. Әлем чемпионатының өзі мамырдың 7-сі мен 14-ті аралығында Катар астанасы Доха қаласында өтеді. Енді назарларыңызға валюта бағамысынайын, 1 ақш доллары 455 тенге 59 дейін, 1 еуро құны 501 тенге 46 дейін, 1 қытай юаня 65 тенге 83 дейін, 1 рубль бағамы 5 тенге 6 дейін. Оян жаңалықтары осымен тәмәм, кезекте ауа райы болжамы.
Галияны шақырымыз келіп тұр. Галия. Галия Бидиева. Сәлем, қандай әдемісің? Әдемі болып тұрсың. Жаққа дайындалып па жатсың ба? Сонымен қандай тақырыпты қозғайсың бүгін? Жалпы сапарға шығып бара жатқан адамдарға кеңес ретінде аэропортқа барғанда не істеу керек, қандай ережелерді білу керек деген сияқты кеңес болады. Керемет. Сіз кезегі өзінде өткені сөмкеге не салу керек, не салмау керек деген сұрақтар болады ғой. Сол сауалдың жауабы неке? Ғалия ұсынады сіздерге. Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Ауа райы күрт өзгеріп, қала тұрғындарын таң қалдырып жатыр. Бірақ оның ішінде киімдерін жинап, сапарға шығып кеткен адамдар баршылық. Сапарды сізде жоспарлап отырсаңыз, аэропорттағы басты ережелерді, қандай заттарды тасымалдауға болмайтыны жайлы ақпаратты білгеніңіз үшін. Егер сіз бұған дейін Астана қаласының аэропортында болмасаңыз, бірінші кезекте кірген бойда алдыңыздан ақпарат тақтасын көресіз. Өз рейсіңіздің уақытылы келе жатқанына көзіңіз жетіп, екінші қабатқа көтеріліңіз. Рейстің атын тауып алған соң тіркеу үстелінің нөмірі бойынша кезекке тұру керек. Қабылдау бөліміне жеке төлқұжатыңызды ұсынып, рейстің тіркеушісі сізге билетті шығарып береді. Одан соң паспорттық бақылаудан өтесіз. Бұл жерде де төлқұжат тексеріледі. Соңғы тексеру қауіпсіздік бақылау, яғни бұл металл іздегіштер, сканерлер және визуалды тексеру арқылы тыйым салынған заттардың болуын анықтайтын экстремалды тексеру. Тексерудің осы кезеңінен өту үшін сізге барлық металл заттар мен электронды құрылғыларды шешіп, қорапшаға салу керек. Сырт киім, бас киім, аяқ киім де тексеріледі. Ең соңында күту залына жайғасып, шамамен 40 минут уақытты күтесіздер, яғни шақты тосасыздар. Халықаралық әуежай бөлімінде де дәл осылай істесеңіз, барлығы түсінікті болады деген ойдамын. Бастысы, ұшудан 2 сағат бұрын әуежай келуді ұмытпаңыз. Шу алдындағы скрининг әрбір рейс алдында жүргізіледі. Жолаушы мен оның заттарды әуежайдың қауіпсіздік қызметінің тексеруінен өтеді. Бұл процедура кезінде әуежай қызметкерлері лайнер салонына тасымалдауға болмайтын заттарды іздейді. Мен қазір оларды тізіп шығайын, ал сіз жазып немесе есіңізде сақтап алыңыз. Бірінші кезекте өткір заттарды өткізбейді. Тіпті ұстара, қайшы да, және де шынышқыны да алуға болмайды. Екінші, ол сұйық заттар. Сусабын мысалы, әсіресе апельсин шырыны, және кез келген мөлшердегі су. Үшінші, спорттық заттар, яғни конки болсын, шаңғы болсын, серфинг болсын, және де басқа да тыйым салынған заттар. Я күту залына кіріп, шөлімді қандырам деп тексеру барысында соңыздан айырылып қалмаңыз. Ондай жағдайлар бірнеше рет болған, ал сіз аэропортқа кіргендегі хабарландыруларды оқисыз ба? Мысалы, аэропорттың әр қабатында қандай заттарды алуға тыйым салынғаны жазылған. Тіпті мөлшеріне дейін. Яғни, көріп тұрғандай шампунь, алкоголь, газдалған сусын және дәрі-дәрмекті де тексереді. Ендеше қала тұрғындары бұның барлығын біледі ме? Ережені сақтайды ма? Сұрап көрейік. Бұл жүгіне қандай заттар тасымалдауға болмайтын білесіз бе? Так, жоқ. Өртенетін, жарылатын. 100 миллилитрден көп болатын сұйықтық мөлшері. Улы заттарды, кезетін заттарды және есірткіні. Сіз өзіңіз сондай жағдаймен тап болған кездер болды ма? Бірде жүгімнен тырнақ алғышты өткізбеу қойды, иә? Алып қояды, иә, сонда? Ну, енді осы спирт, нервоз, дұрыс қапталмаған тамақ па, бір нәрсе бар ғой, сондайлар. Да, вот я тогда брит. Иә, менің ұстарамды алып қойған еді. Сол алған. Иә, сол забрали. Қайшымды алып қойғаны есімде. Иә, өз басымда осындай жағдайға тап болғанмын. Мысалғы, мені қолымнан өту барысында суды алып қойған сәттер бірнеше рет болды. Бірақ қымбат, өткір, және де немесе әтір бағалы заттар болса, не істеуіміз керек екенін ауысым бастығы Аягүл Саянқызы айтады. Егер де
сұйық заттар қол жүгінде болатын болса, аэрозольдар, гелдер, сұйық заттар жолаушының қол жүгінде болатын болса, сондай заттарға жолаушыға қол жүгінде өткізуге рұқсат етілмейді. Жолаушыға біріншіден сондай затты қолмен тасымалданатын жүгіне апарып салуға, және де біздің тексеру аймағында 30 күндікке қалдырып, сақтау бөліміне хаттама толтырылып қалдыруына болады. Және де шығарып салушы адамдар болса, сол адамдарға тасымалдауға рұқсат беруге рұқсат етіледі. Және де өз еркімен сол аймақта тастап кетуіне рұқсат етіледі. Қалталарды ашып, аяқ киімді шешіп, сөмкелердің ішіндегісін көрсетуге ерінетіндер көп. Алайда дәл осы заттардан не тапқанын жас жұмыскер бөлісті. Ертерек біз айтамыз, аяқ киіміңізді шешіңіздер, аяқ киімнің ішінде әртүрлі тасымалдауға тыйым салынған заттар болуы мүмкін, оның ішінде пышақ бар, оның ішінде әртүрлі есірткі заттар болуы мүмкін. Ондай жағдай болды ғой сонда, иә? Ондай жағдайлар көп болған, сол үшін де біз аяқ киімдерді шешіп, қорапшаға салып, мына тексеру бөлімінен өткіземіз. Кейбір жолаушылар әзіл ретінде ойнап, менде бомба бар, менде басқа заттар бар дейді, негізі ол қылмыстық жазаға кесіледі, тартылады. Біз сондай жағдайларда біз полиция бөлімшесінің қызметкерлерін шақырамыз, тексеру бөлімінің қызметкерлерін шақырамыз, сол ар жағында уже қылмыстық жазаға қарастырылады. Сонда ондай әзілден кейін жолаушы ұшаққа отырмауы мүмкін? Әрине, отырмайды, жолаушы рейстен шешіледі. Акт бойынша. Бұл тек ел ішінде болған жайт. Ал шетелде тексеру барысында қандай қызықты оқиға болғанымен бөлісейін. Ақш еліне қатты кеткісі келген жас жігіт матрастың ішінде бірнеше сағат бойы жатуға дайын болған. Ал енді қараңыздар өзіңіз тауып алыпты оны. Келесі жолаушы жолбарыстың шөнжігін өзінің сөмкесіне салып тасымалдамақ болған екен. Бірақ қуанышқа орай рейс алаңы көтерілмей жатып, оны уақытылы тапты. Ал тағы бір азаматты тапанша тәрізді белбеумен де өткізбей қойған екен. Соңғы қосар дерек ретінде айтарым, алтынды да көп мөлшерде аэропортқа алмаңыздар. Сізді тоқтатып, ұрлық жөнінде тексеріс бастап кетуі мүмкін. Бұл тек сіздің уақытыңызды алады. Я, достар, бүгінгі ақпарат қызықты болды деген үміттемін. Сапарға жиі шығып тұрыңыздар. Ол сіздің жан дүниеңізге өзгеріс сыйлап, көкжиегіңізді кеңейтеді. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сәтті сапар тіледім. Енді келесі жарнаманы тамашалайық. Оян. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Оян таң хабарының студиясында төрімізде ерекше қонақ. Бірақ әрине бұл қаңқа емес. Жарқынай, өзің таныстыру өтсің. Бүгін бізде ерекше қонақ Махамбет Нұрмахамбет, массаж маманы. Бүгін бізге аналарға, аналар қауымына жақсы ақпараттарды айтатын болады. Құлақтарыңыз тұрып отырыңыздар, Махамбет. Қош келдіңіз. Кішкентай қонағымыз да бар. Көріп отырғаныңыздай, Дария. Дария, сәлем. Бәрі жақсы ғой. Иә, сонымен Махамбет мырза, дисплазия жайында толыққанды көрерменге түсіндірсек дейміз. Өзіңіздің YouTube каналыңыз бар, басқасы бар. Жалпы өзіңіз толыққанды айтып өтсеңіз. Өзіміздің тілде айтыңыз, иә. YouTube желіңізді көрдім, өте керемет. Қазақ тілінде жүргізеді екенсіз. Бізге енді сұрақ басты. Дисплазия деген не? Дисплазия дегеніміз ұршық шамбасының дұрыс дамымауы. Яғни оның әр түрлісі болады. Туа пайда болған және де жүре пайда болған. Оны үй жағдайында анықтауға болады, бірақ сіз болжамалы диагноз қойламыз да, оның нақты диагнозын дәрігерлер қояды. Үй жағдайында анықтауға болады, қазір көрсетіп өтемін, ол не? Жалпы оның алдын алмаса, асқынып кетуі мүмкін да. Дисплазияның дауасы бар, иә? Емі бар, емі массаж, физиотерапия. Егер мен әлеуметтік желіден жалпы аналардан оқып біліп отырмында, егер бала аяғындағы сызықтар, складки дейді ғой, бірдей болмаса, бірден дисплазия деп айтып жатады. Осы сызықтарын айтып өтейін. Деген секілді мысалдар бар. Сызықтарда ең бастысы шатындағы екі сызығына мән беру керек. Біреу ұзын, немесе біреу қысқа болып тұрады. Ал төмендегі сызықтар қатты маңызды емес. Және де екі жамбасындағы сызығына мән беру керек. Бірінші сызығына. Біреу үлкен, біреу қысқа болып тұрады да. Қалған сызықтары қатты маңызды емес. Ең бастысы сол сызықтар арқылы да білуге болады. Енді ұршық жамбасы дисплазиясы. Ортамызда
қонағымыз бар, Дария. Көрсетпісінді жіберейін? Иә, Дарияның мысалында көрерменге түсінікті болсын, өзіңіз бір ұсынсаңыз, көрсетсеңіз. Дария, кел. Так, мысалы... Үй жағдайында аналар мүмкін... Дарияны тұрғызып қоя салайын, мысалы. Бұл, егер туа пайда оған дисплазия болса, балада ұршығы жоқ болады. Оны бірден рентгенге түсірмейді, басында өзіге мен ұстап отыр. Алты айынан бастап уже рентгенге түсіруге рұқсатта. Кәдімгі односторонний дисплазия, двухсторонний дисплазия, бір жақтық дисплазия, екі жақтық бар. Бір жағында ұршығы болады, бір жағында болмайды ұршығы кейде. Кейде екі жағында да ұршық болмайды. Оны бұлай біле алмаймыз біз, оны рентген арқылы білеміз, дәрігерлер анықтайды. Және де жүре пайда болған дисплазия дегеніміз, уже жүргеннен кейін пайда болады. Яғни екі шаты дұрыс ашылмай қалады, сіңір тартылып. Және де ол гипертонстан да болып жатады. Основны бұған 2-3 курс массажмен кетіруге болады. Оны қалай анықтаймыз, мен бұлай көрсетіп жіберейін. Жатқызу керек болды. Жатқызу көрсетіп жіберейін. Мысалы, баланы жатқызамыз, бала бір диагностика жасап шығамыз үй жағдайында. Мұқият қараймыз. Бар жоғын болжамалы диагноз қоямыз. Екі шатының сызығына қараймыз бірінші. Төмен сызықтар қатты маңызды емес. Бір сызығы үлкен, бір сызығы қысқа болып тұрса, оппа, уже белгілері бар деген сөз. Дереу ортопед маманына қаратамыз. Және де айналдыру арқылы қараймыз. Аяғын жайлап бүгеміз. Жай айналдырып қараймыз. 180 градусқа нормально ашылып тұр ма? Негізі 180 градусқа ашылып тұру керек. Көбінесе қыз балдарда кездесіп жатады осы дисплазияның. Егер 180 градусқа ашылмай, ортасында тұрып қалса, уже дисплазияның белгілерінің бірі. Ондай жағдайда 2-3 курс массаж, ортопед маманы назначение алу керек міндетті түрде. Және де былай анықтаймыз үй жағдайында. Бір дізесін ұстап тұрамыз, екінші дізесін айналдырып қараймыз. Дұрыс айналмай қалса, оппа, что-то не то. Уже ортопед маманы қарату керек. Подвывох деген бар. Мысалы, ұршық кіріңкі болып тұрады, немесе шығыңқы болып тұрады. Ұршығы жоқ болады. Бұны өзіңіз түсінікті тілмен де. Егер мысалы, ұршығы шығып кеткен болса, оған массаж жасалмайды. Арнайы гипс қойылып, подушка фрейка деген бар өзі. Оны дәрігерлер тағайындайды. Егер жаңа физиотерапияны туа пайда болған астынан ұршығы жоқ болса, жақсы көмектеседі, сол кезде береді, назначение береді. Жүре пайда болған, осылай анықтауға болады. Осылай айналдырғанда жақсы айналып тұру керек баланың. Дария да бар ма мұндай? Мұндай белгі. Белгі жоқ, иә? Әдемі айналып тұр. Неке дұрыс айналу деген осындай болу керек, иә? Бұны бір жасқа дейін кетіру керек. Егер бір жасқа дейін кетірмейтін болса, уже қиын да. Неге алып келуі мүмкін? Оперативті жағдайға алып келуі мүмкін. Яғни? Ота жасауға болады ғой, осы дисплазияның салдарынан. Сосын дисплазияға анықтады ма, баланы көп тай-тай басқа жүргізуге болмайды. Яғни, ұршыққа давивайт ете береді, дұрыс дамымай қалады. Ходунокқа ұршысын салмау керек. Дисплазия барысында ходунокқа салуға болмайды, бесікке салуға болмайды мүлдем. Тағы бір мәселе, көбінесе туа пайда болады. Не себепті? Іштен витаминдердің жетіспеушілігінен, анасы уақытылы жаңа витаминдерін қадағалап не алу керек та, содан да пайда болады. Иә, сосын дүниеге келтіру барысында да болуы мүмкін деді, иә? Иә, подвиг шығыңқы аяғынан тартады, мысалы, баспен келеді, аяқпен келеді деген сияқты. Ол кезде оны массаж емес уже. Шаты жақсы ашылады, бірақ ұршық жоқ деген диагноз да қойылыпты. Иә, ұршық іштен пайда болады, туа пайда болған түрі ғой, ұршық жоқ. Оны ұршықты массажбен екі жан басына жақсылап көбірек мән беріп ухалау керек. И физиотерапия. Арнайы кальций мен дәрігерлер айтады. Электрофорезбен массажды үй жағдайында жасауға бола ма аналардың өздеріне? Дәрігердің нұсқауымен электрофорез міндетті түрде. Массаж? Егер жазып берген болса, үй жағдайында ананың өзі жасай беруіне бола ма? Ананың өзі болады жасай беруге, яғни қосымша упражнение. Бірақ арнайы массажист маманы шақыру керек. Өзі қосымша упражнение ретінде екі жан басына, сосын екі шатын 20-30 рет айналдырып тұру керек. Көп пайдасы бар. Дарияның мысалында көрсете аламыз ба? Көрсетейін Дария. Қалай массаж істеу керек, қай аумақтарға және қандай іс қимылды пайдалану керек? Так, онда Дарияны тұрғызайын. Егер де ұршығы мысалы жаңа жоқ деп жатсыз ғой сіз. Ол кезде мына екі жан басқа көбірек мән беру керек. Балаға жалпы массаж жасалады, бірақ екі жан басқа көбірек ухалай беру керек. Өзі де үй жағдайында ухалап, маймен ухалап, аллергия бермейтін. Қандай белгілері болады?
өз ошо дұрыс айналмай тұрады. Рентген арқылы білінеді негізі бұл. Рентген арқылы бұлай біле алмайды да. Жағдайда массаж жасауға болады е осы жерлерде. Бірақ арнайы массажист маман шақыру керек міндетті түрде. Ананың өзі мысалы ауылда тұратын аналар жазыпты да көбінесе қалай жасаймыз. Көбінесе кездесетін айтайық. Көбінесе кездесетін шат ашылмайды. Жүре пайда болған түрі болады да. Жүре пайда болуының себебі неде? Бесікке көп жатқызып қоятындар болады. Бесікке көп жатқызып қояды. Сосын жаңағы ходоноққа салып қояды. Ол керек емес е? Ол керек емес. Ходоноқ мүлдем зиян балаға негізі. Не, қазіргі балалар мен баяғы балалардың айырмашылығы бар ма? Сонда баяғы балалар да бесікке жатты, ходоноқта да жүрді осы ағаларымыз. Баяғыда енді табиғи тамақ, ауамыз таза деген сияқты. Экология қазір, қазір экологияда бұрынғыдай таза емес. Тек қана бесік кінәлі емес дейсіз ғой. Жоқ, тек қана бесік емес. Егер бесік жаман деп атқан жоқпын мен. Дисплазия болған жағдайда жатқызуға болмайды. Оны кез келген ортопед айтады. Кез келген ортопед айтады. Үй жағдайында мынаны міндетті түрде қайталау керек. Міне осылай айналдыра өзі отырса көп пайдасы бар. Өзінің анасы да дисплазиясын кетірген жағдайлар көп. Баласы дисплазия, шат ашылмайды. Яғни сіңірі тартылып тұрады, екі шаттың сіңірі тартылып тұрады. Осылай екі шатын жайлап, уқалап, көбірек жай уқалау керек, қатты неямау керек, қатты баспау керек. Екі сіңірі тартылып тұрады, екі шат. Бала тай-тайламайды ғой, соғанда зиян тие ма? Так, жаңа айтқанымдай, жаңа ұршығы кішкентай немесе үлкен болып тұрады, бір жағында ұршығы бар, ол кезде жүргізбеу керек, ләжі барынша көп. Қанша жастан басталады айдан? Байқауға болады. Жа, ұршығын рентген 5-6 айдан бастады, 5 рентген арқылы ұршығы. Ал бұлай 3 айынан, 4 айынан анықтай береді. Құрметті көрермен, Маханбет, Нұрмаханбет, массаж маманы бүгін бізде қонақта. Ерекше маман, өткені бізге Жаңа Өзен қаласынан келіп тұр Оян таң хабарына арнайы рахмет. Және арнайы YouTube каналы бар, YouTube арнасы бар, 120 мың жазылушы бар, қаншама мыңдаған жүздеген қаралым бар, алғыс айтып жатыр, барлық комментарийлерді қарап отырмын. YouTube-ға салып қоямын бәрін аналарға. Сонда осы қажеттілік болды ғой сонда, иә? Қажеттілік болды, иә. Қажеттілік болды. YouTube-тан мысалы массажға керекті бірдеңені іздейсің, шықпайды, қазақша жоқ. Иә, иә. Кеп орысша шығады да, сосын неге мен салмасқа дедім. Өзімізге пайдасы тисін. Ауылды жерде тұратындар бар, барлық массаж түрін тегін салып қойдым, үйренсін осылар деп. Бірақ өзіңіз айттыңыз ғой, жаңа массаж түрін арнайы маманмен бірге ақылдаса отырып істеу керек. Өзіңіз ұсыныс жасайсыз, мінекей осылай деп лайфхактарды ұсынасыз. Үй жағдайында болжамалы диагноз қойылады ата-анасы тек. Точный диагнозын дәрігер қояды, нақты диагнозын да. Мінекей осы сұрағым келгені, яғни ол зиян тигізбей ме үйде жасаған? Яғни видеоға қарап отырып жасаған? Жоқ, егер өзі қолына икемі болса, жаңында үйреніп алса, жаса беруге болады, үйреніп алса. Енді осы YouTube арнада біршама сұрақтарға өзіңізде жауап беру үлгеріп жатсыз ғой, бірақ дегенінде жауапсыз қалған сауалдар бар екен, біз сауал алдық. Үлгеріңізде. Лэтке назар салсақ, және сон барлығына біртіндеп өзіңіз жауап берсеңіз. Амина Баймұратова есімді қолданушы, мен балам 3 жасқа шамаласты, аяғын сілтеп басып жүр дейді. Бір сызығы келте еді, 10 күн массаж алдым, және көріндік тек массаж деді, басқа қандай ем айтасыз дейді. Тек массаждан басқа ем айтуға болады ма, және массажды қалай жасаған дұрыс? Жалпы салынып басып жүру, негізі бір жасқа дейін кетіру керек мұндайлады. Бұл асқынған түрі, е? Е, асқынып кетуі де мүмкін де, оны ортопед мамандарға не қалады. Ұршығы шығып тұр ма, білмейміз ғой оны. Мүмкін бір ұршығы шығып қолып тұрған шығар, қитсайып жүреді. Ондай жағдайда гипс деген сияқты жаңаға, өз арнайы нелері бар, подушка, фрейка, бір жасқа дейін кетіру керек. Тағы сұрақ. Бека деген сауал жолдапты, пайдаланушы кровощей, общий массаж аламын деп зақым тиді дейді, қазір гипс бар, рентген түсіргенде дисплазия да бар екен білдік, қазір 3 айлық енді қалай массаж аламын деп ойлап отырмын. Массаж алуға қорқып қалдым дейді. Яғни оғы алдында массаж аламын деп зақым алып қалған. Арнайы жақсым, сенімді маман шақырсын. Көп қол, мұқты маман да. Дұрыс жасамаса әрине мүмкін. Жақсылап сенімді адамға жасату керек. Сенімді дегенді біз қалай анықтасақ болады? Бір пікірлерін қарайсыз, жан жақтан сұрастырасыз, көп қой. Тағы сауалдарымыз бар. Фариза Лұқпанова есімді пайдаланушы. Градусы бәрі жақсы дейді орташа. Ұршық бар,
біреу сәл кіші, шығынқы жоқ деді, бойвик жоқ. Ортопед норма деді, яғни жақсы деді, бірақ қытырлайды бала. Ол да дисплазияға жатады, қытырлауда. Дисплазияда прививка алуға бола ма? Дисплазияда прививка болмайды. Дисплазия кеткен деген, егер балада қандай да бір ақау болса, прививка алмаған дұрыс та, кетіріп алғаннан кейін алу керек. Ортопед, яғни бәрі жақсы деген өзінде де ол дисплазия болуы мүмкін. Односторонний дисплазия болып жатады бұл. Бір ұшығы бар, бір ұшығы жоқ та. Яғни оған массаж плюс физиотерапия. Арнайы кальций дәрілерін жазып береді өзі. Кетіру бұл проблема емес. Ол да массажбен кетеді. Массаж, физиотерапия міндетті түрде. Тағы да басқа сауалдар. Осы орайда бізге хабарласқан көрермен бар екен. Бірінші сол кісінің сұрағын тыңдап алайық. Қайырлы таң, қош. Қайырлы таң, сұрағыңызды бере беріңіз. Иә, үзіліп кеткен екен, құрметті көрермен. Экранда көрсетілген номерге хабарласыңыздар, тек қана дисплазия емес, жалпы массаж әдістері туралы сауал болса, кез келген сұрақ болса, не, Махамбет мырза бүгін бізде қонақта. YouTube каналдан тағы сауал. Менің баламды 6 айында тексергенде ұршы жоқ деді, ұршық жоқ деді. Одан бері 2 курс массаж алдық. Массажист болды, ұршығы шықты, орнына келді деген. Өзді. Точка ғана дейді. Точка ғана дейді. Балам бір жасқа толды. Енді не болды? Бізге алмен түсіндіріп өтсеңіз. Ұршығы жоқ. Екі-ақ курс массаж жасаған. Еще кетті деп өзі назначение берген. Олай болмайды, дұрыс емес. Массажист назначение бере алмайды. Кетпеген білмейді ол. Иә, ортопед ғой. Сосын екі курстан кетіре алмайды оны. Жоқ дегенде 3-4 курс жасау керек. Тем более ұршығы жоқ, витаминдерін беру керек. Сосын массажға сені отырады кейбір ата-аналар. Тек массажға ғана сені отпау керек. Өзі витаминдерін, D3, кальцийін қадағалау керек арнайы. Бұл массажын жасау керек. Сосын екі курстан кетпейді ол. Қиын. Сондықтан құрметті көрермен, нақ білікті маманға қаралған дұрыс қой. Иә, сосын массажист кетті дегенге не аласам, өзі арнайы маманына апарыңыз өзі. Менде 8 жыл стажым болса да, енді кетті деп айта алмаймын, құқығым жоқ қой. Байланыс та бар. Иә. Хабарласқан көрерменіміз бар. Қайырлы таң, тыңдап тұрмыз сізді. Қайырлы таң, сұрағыңызды қоя беріңіз. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Мен есім Мартақ болады, менің балам қазір 4 айға. Қазір балам 4 айға жетіп қалды. Менде баламда черепной давление деген массаж бола ма? Иә. Черепной давление кезде бала мазастанып жылайды, ондай жағдайда дәрігер нұсқаумен жасалады. Массаж беске бөлуге болмайды черепной давление кезде. Бала бос жату керек бала. Көрдіңіз ғой, бала бос жату керек. Дәрігердің нұсқауымен массаж жасалады. Мүмкін арнайы бірінші дәрілерін беріп, жаңағын басу керек та, жылаған. Содан кейін массаж беру мүмкін. Яғни массажсыз-ақ емдеуге болады. Массажбен емдегеннің өзінде де арнайы нұсқаулықпен. Иә, жоқ, жаңа черепной давление дәрілерін береді арнайы бірінші. Иә, содан кейін. Иә, содан кейін барып массаж жасалады. Дәрігердің нұсқауымен. Именно черепной давление кезде. Қандай да массаж алған кезде бірінші дәрігердің пікірін тыңдап алу керек. Жылайды, мысалы, черепной давлениеде шалқақтап жылайтын балдар болады, кәдімгідей мазасыздан. Шалқақтап жылайтын тағы да омыртқа бұлшықетін тонусы да жоғары болса шалқақтап. Иә, жаңағы көрермемізге байланысқан сияқты. Қайырлы таң, сұрағыңызды қоя беріңіз. Қайырлы таң. Алло, саламатсыз. Сәлеметсіз бе, сұрағыңызды қоя беріңіз. Мен оңтүстік Қазақстан облысы Шардара қаласынан хабарласып тұрмын сіздерге. Менің сұрағым былай, балам 6 айлық қазір, тек былай ортопедке ғана көрсету керек па, или хирургқа көрсету керек па? Түсінікті ме? Қандай мәселе балаңызда? Баламда шат ашылмайды деп көрсеткен хирургтың маманы. Түсінікті. Шаты ашылмаса, оны қатты қорқатындай емес. 3 курс массаждан кетіруге болады. Қайда барған дұрыс? Хирургке, ортопедке бару керек пе алдымен әлде? Ортопедке барған дұрыс. Ортопедке барады, ортопед маман массаж. Нақты диагнозды қойып береді да ортопед. Көріңіз, хирург емес, ортопед травматологтар ғой. Нақты диагнозды қойып береді. Шат ашылмайтынында өзі де қосымша упражнениені істей берсін үйден. Кәдімгі кетірген аналар бар өзі. Өз қолымен. Өз қолымен, шат ашылмайды ғой. Жеңіл формасы болса. Көрсетіп жіберейін ба? Тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен, мүмкін тағы бір сұраққа... Екі шатын айналдық. Жауап болса, қайырлы таң, тыңдап тұрмыз. Сұрағыңызды тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң, сұрай беріңіз, алло. Саламатсыз ба. Сәлеметсіз бе.
Мен балам 6 ай, 11 ай болды да қазір. Сонымен қазір 11 ай болды, әлі тұру, жүру, әрекет жоқ. Мақсат 6 ай да алдық, шейін да алдық. Сіз балаңызда қандай мәселе бар? Неше болды? Мәселе болғанда мынау табаны бар ғой. Андай бұрын біз майтабан дейтін еді ғой мысалы. Иә, майтабан. Иә, сол жоғары биікті көбірше тағы бір қайталап өтіңізші, қай жері биік екен? Аяқ бар ғой, аяқшы. Иә. Соның биік кетті. Тептегіс, басқанда тептегіс болады ма? Басқанда тептегіс болады ма деп сұрады. Ойық көріне ме, көрінбей ме ойығы? Басқанда ма? Иә, ойығы көріне ме? Аяқтың ішімен тұрады, неге? Аяқтың ішімен тұрса, айтып берейін. Иә. Түсінікті, рахмет. Назарыңыз бізде болсын, сонымен. Аяқтың ішімен тұратын көп кездесіп жатады балаларда. Яғни тонусының жоғарылап кетуі. Аяқтың ахилл сіңірі деген бар. Бала көрсетсем, ахилл сіңірі балтадың артындағы тонусы жоғарылап тұрады да. Кейін балапанымызға бір көрсетіп жіберіңіз. Көрермендерімізге түсінікті болу үшін. Мына жердегі тонусы повышенный жоғары болып тұрады. Оны массажбен кетіруге болады. Көбінесе аяқтың ұшымен жүріп кетуі және де жаңа неден де болып жатады. Ходунокқа салса да жаңағыдай. Көрдіңіз бе? Ходунокпен ешқандай пайдасы жоқ, зияны болмаса. Сонда бір нақтылап жүріңізші. Майтабан болса және аяғын дұрыс баспаса, сілтеп басса. Майтабандылық сколиоздан да болады. Оның барлығы массажбен емдеуге болады. Майтабанның арнайы массаждары бар, иә. Енді аналарға өзіңіз кеңес берсеңіз, қалай одан алдын алуға болады? Қандай кеңестер бересіз? Соңғы хабарласқан көрерменімізде айтып жатыр, 6 айлығында да массаж алдық, 3 айлығында да массаж алдық, бірақ дегенмен нәтижені көре алмай жатырмыз деп жатыр. Балаға ешқандай ақау болмаса да өзің үшін 3 айында, 6 айында 3-4 курс массаж алып жіберген дұрыс та. Пайдасы болмаса, зияны жоқ балада, пайдасы болмаса. Алдын алып, мысалы, бала туылды ма, 6 айға дейін баланы көп басқызбау керек аяғын. Жаңағындай ұршығына зиянда, көрдіңіз ғой, 6 айға дейін ұршық өседі балада. Дамиды да ұршық жай өзі 6 айда. Иә, кальций сияқты дәрумендерді қосуға болады. Иә, дәрумендер, витаминден уақытылы әрине беріп отыру керек. Д3 күн жетіспейді балаға. Күнге шығару керек таңертең. Сізге үлкен рахмет, келгеніңізге. Шынымен де қаншама аналарға өзіңіздің пайдалы кеңестеріңізді бөлісіп жүрсіз, қазақ тілінде. Аман болыңыз, жалғастыра беріңіз. Құрметті аналар, осындай пайдалы ақпарат болды. Бізде бүгін қонақта Махамбет Нұрмахамбет, массаж маманы. Оян. Қайырлы таң, оянған жандар, эфирдеміз. Бүгінгі қонақтарымызда желісі әлде жалғасуда, пайдалы ақпараттарымыз да бар, эфирде болыңыздар. Иә, сонымен қатар құрметті көрермен, The Queen деген әншіні танисыздар ма? The Queen, яғни нақты аударатын болсақ, The Ханшайым деп аударуға болатын шығар. Бұл никнеймі, некей дәл осы The Queen деген әнші жастар арасында өте танымал, дәл қазір тек қана TikTok-та, әлеуметтік желіде Қазақстанда ғана емес, жалпы бүкіл әлемде оның әндері шырқалып жатыр. TikTok-та оған билеп жатыр барлығы бүкіл әлем. Неке сол The Queen есімді әншінің концертіне Аружан барып келді. Қалай өтті, қандай қызықтар болды? Көрейік. Сәлем достар, дәл қазір мен Астана қаласында өтетін The Queen-нің алғашқы жеке концертіндемін. Бұл жердің атмосферасы адамдар көңіл-күйі мүлдем ерекше, бөлек. Мені болыңыздар, осы атмосферасы сездіруге тырысамыз, кеттік. Я изначально занимаюсь музыкамен айналысуымның басты себебі сахнада тұрып өнер көрсету. Бұл сәтке мен үш ай емес, одан да көп дайындалдым. Музыкамен айналысқан уақытта мен әрқашан жоғарғы деңгейде өзімнің жанкүйерлерімді қуантуға еңбектендім. Уровне вместе с своими вишенками. The Queen, жұмыс барысында қандай? Өте жеңіл, өте еңбекқор.
к удивлению дейді ғой былай айтқанда мықты өте күшті сезімдер болып жатыр декоинмен жұмыс жасағалы данэля прям мықты Пусть это место будет нашим укрытием. Теплота, любви и веры. Первый суд. Без бір тәуліктің ішінде 1000 билет саттық. А жалпы қанша билет бар? В общем, больше 2. Бұл астаналық жанкүйерлеріміздің бізді асыға күтіп жүргенін және жақсы көретінін көрсетті. Ал Қазақстан бойынша тур жалғасады ма негізі? У нас есть планы. Қазақстан бойынша тур жоспарланған, бірақ қазір емес. Осы жылдың соңында немесе келесі жылдың басында болып қалуы мүмкін. Неге 91, неге дүкін емес? Это случилось из-за погоды. Бұл ауа райының қолайсыздығынан болды. Өте суық болған соң сондай амалға бардық. Бұл концертті ұзақ күттіңіздер ме? Иә, өте ұзақ күттік. Сіздер вишенка ұстар ма? Вишенка? Иә. The Queen-ның қандай әні сіздерге қатты ұнайды? Сильнее деген әні. Несімен? Жалпы осы өлеңде расставание кезіндегі бір адам көңіл күйі туралы айтылады. Сонымен ұнайды. Сіз дүкен жанкүйерісіз бе? Солай айтуға болады иә. Қандай әнді сүйіп тыңдайсыз? Барлық әндерін. Соңғы альбом «Лабум» деген өте ұнайды. Бұл кешке кіммен келдіңіз? Өзім. Ең независимый мужчина деген осы. Ең алғашқы альбомынан бастап тыңдаймын. Қай әні сізге қатты ұнайды? Ең жақсы көретін қазіргі соңғы матчи чай. Слушай, я не буду, буду твоей музой. Все сам. Я не хочу слышать полной грудью попивать зеленую матчи чай. Қайырлтаң оянған көрермен, тағы да көрермендеріміздің, қонақтарымыздың желісі толып жатыр. Бүгін бізде қонақта Жұлдыз Рахмет, блогер Әйгерім Сейсенова. Қош келдіңіздер, қыздар, қайырлтаң. Жұлдыз Рахмет, блогер және Әйгерім Сейсенова, туристік фирманың өкілі. Бүгін бізде қонақта Әйгерім, Жұлдыз, қайырлтаң. Қош келдіңіздер. Сонымен, саяхаттау жайында. Қазір енді жазға, нағыз саяхаттау маусымына екі-үш айдай уақыт қалды ғой, бір-екі айдай. Барлығы еңбек демалысына аттанады, сонымен лайфхак болсын көрермендерімізге. Ұтымды, жеңіл, арзан, әрі қызықты тәсілдермен бөлсек деп шақырып отырмыз сіздерді. Сонымен турфирма жайында бірінші тоқталып өтейік. Мысалы, Дубайға барғым келетін менің, болмаса қазақстандықтардың жиі қатынайтын рейстердің бірі Түркия, Дубай. Арзан бағаға қалай барсам болады? Арзан бағаға біріншіден, осындай лайфхактар бар. Негізгі мына күйіп, горячий тур дейді ғой көбісі, күйіп жанып тұрған. Ол негізгі мына ұшуға дейін 3-4 күн қалған кезде, немесе 1 күн қалған кезде екі адамға басына, мысалы екеуіне 250 мың теңгеге, 300 мың теңгеге мысалы тур пакет сатып алуға болады. Оның да ар жағына тиімдісін алатын болсақ, ол деген, егер мысалға Алматыдан, Астанадан Fly Dubai болатын болса, оның мысалы Wizz Air деген авиалиния бар ғой. Оның мысалы приложение, қазір біздің көбісі приложение қолданылған жақсы көреді. Сол приложение алқа Wizz Air-ді сатып алатын болса, ол өте тиімді. Мысалы адам басына 25 мың теңгеге кейбір кезде ұстап алуға, сатып алуға болады. Ол кейбір кезде дегеннің нақты уақыты бола ма? Нақты уақыт. Яғни бейсенбінің 12-сі деген. Ондай нақты уақыт болмайды. Ол кезде ол неге ол деген горячий деп. Ол өткені мына сатылымда бортты, мысалы 200 орынды
мына біздің туроператорлар қазақстандық сатып алады. Сосын соңғы екі орын сатылмай қалатты. Оларға енді босқа кеткен тиімсіз ғой. Сондықтан олар тиімді өзінің бағасымен барлығын сата бастайды. Енді нақты айтып өтейікші. Түркияға, онса Дубайға қазір билетті алып, шілде айына билет алып жоспарлайтын болсам, қанша теңгеге бара аламын? Осы жерде барлығы қосылған форматында. Тағы лайфхак айтатын болсақ, мысалы, шілде айына қазір сатып алатын кезде, оны мына ерте брондау дейді көбісі. Чартерларға тиімді, бірінші неден тиімді? Пакеттің туры 600 мың теңге екі адамға деп айтайық. Егер чартердің тиімділігі 30%, 20% бастапқыда төлейсіз да, және айса, осы шілде айына дейін сізді бөліп төлеуге несі уақыты бар. Сол өте тиімді, сондықтан мысалға бөліп төлеген кезде сіз айына 20 мың, 50 мың, 100 мың қайда жатпайды. Мысалы, біз күнделікті де құртып тастаймыз. Сондықтан. Бөліп төлеуге саяхаттауға бола ма? Болады. Бөліп төлеуге ерте брондау маусым аяқталған. Және екіншіден тағы да екінші... Түркияға ерте брондау маусым аяқталған жоқ. Маусым аяқталған жоқ. Қазір енді тағы да әлі созып жатыр. Өткені ол өзінің... Нешесінде созып жатыр? Көрермендеріңізге білсін. Мамырдың 15-сіне дейін. Мамырдың 15-сіне дейін, құрметті көрермен, Түркияға барам десеңіз, арзан бағада билеттерді алып қалсаңыз болады. Айтшы, тағы да екінші айтатыным. Екіншіден айтатыным. Енді айтатын болсақ, бастапқыдан орташа жақсы отель қарайтын болсақ, 5 жылдызды жақсы отель, тамағының барлығы все включено дейді, 24 сағат бойына тамақтану, авиаперелеті, трансфер, страховкасы, туркоды бәрі кіру үшін адам басына 2 адамға 600 мыңға алуға болады. 300 мыңға? Және, я, 300 мыңнан. Егер одан да тиімді демалам десеңіз, онда кезде, жоу, тағы да екінші лайфхак бар. Ондай кезде мына тур пакеттердің регулярный рейс деген регулярный рейс бар ғой, күнделікті. Чартер деген жетісіне бір рет болатын болса, регулярный күнделікті жүретін рейстер. Мысалға, сіз мына немен приложениялармен былай авиалинияның өзіне сатып алатын болсаңыз, ол тиімсіз. А егер мына туроператорлардан тур пакет қылып сатып алатын болсаңыз, ол өте тиімді. Оның бір чартер егер бөліп төлейтін болса, ал регулярный рейсті 100% түрде егер төлейтін болсаңыз, ол кезде 500 мың 480 мыңға да алып алуға болады. Иә, әйгерім, рахмет сізге. Екі адам. Саяхат туралы пайдалы және қызықты ақпараттардың желісі жалғасады. Тек қана жарнамадан кейін ораламыз. Оян. Қайырлы таң, құрметті көрермен, саяхаттауды жоспарлап отырған көрермен, бүгін біз сіздерге қызықты, керекті ақпараттарды ұсынғалы отырмыз. Жұлдыз Рахмет, блогер Айгерім Сисенова, тур оператор маманы бүгін бізде қонақта. Сонымен Түркияға, Дубайға аттанудың бір ұтымды тәсілдерін айтқан сияқтымыз. Енді отандық туризм жайында айтайықшы. Жұлдыз Рахмет бүгін бізде қонақта, Хабар 24-ші журналисті. Онымен қоса блогер, Қазақстан қанша жерінде болдыңыз? Мен Қазақстанның, былайша айтқанда, бүкіл облыс орталықтарымен аудандарында болдым және тек Тарбағатайда ғана болған жоқ, Тарбағатай ұлттық паркінде қорықтармен ұлттық паркілерді барлығын араладым. Ең туристік аумаққа орамай қалсыз. Сонымен сұрақ мынандай, Түркия деп айтып жатырмыз, басқа да елдерді айтып жатырмыз, осы орайда елде саяхаттау қаншалықты қызықты және ұтымды? Елде саяхаттау қызықты, егер сіз танып, көріп, біліп, көргіңіз келсе, мысалы, сіз айтқандай, Түркиядағы ол инклюзив емес, саяхат форматын көргіңіз келсе, бірақ негізі бізде Қазақстанда соңғы 2 жылда тіпті осындай жаңағы гостиница ішінде барлығы қосылған форматтар да шығып жатыр. Мысалға, қазір бізде сәуір, мамыр айы бұл Түркістан хит. Шымкент, Түркістан бұл нағыз керемет маусым, жасыл желек, бұл тауға да бара аласыз, сарқырамаларды да көре аласыз. Және бағалары де әлде қайда жазға қарағанда әлі арзандау. Мысалы, сіз Түркістанға 2-3 күнге, мысалы, 100 мың теңгеге барып келе аласыз. Бір адамға? Да, бір адамға. Ол барлығы қосылған саяхаттар? Мысалы, сіз енді бізде, мысалы, турфирмалар бар, сізді жібереді, мысалы, тур выходного деген сияқты бар. Мысалы, бейсенбі барасыз да, жексенбі қайтып келетін.
Сонымен қатар бізде қазір лоукостер бар ғой, айтуға болады ма жарнамалатынша. Лоукостерлер бар, ол жерге мысалы алдын ала билеттер алсаңыз, немесе оларда жеңілдіктер болып тұрады, сіз билетті 6000 теңгеге сатып аласыз. Ол бірақ белгілі бір күндері ғой. Иә, белгілі бір күндері. Сондықтан сіз, мысалы ең бірінші лайфхак, жақсы билет сатып алғыңыз келсе, біріншіден Қазақстан ішіне саяхаттағыңыз келсе, міндетті түрде жаңағы қосымшаларды жүктеп алу керек, және міндетті түрде уведомление қойып керек. Сізге мысалы бір күн немесе 3 сағат бұрын келеді уведомление, осы сағаттан осы сағатқа сол кезде. Саяхат туралы сұрағысы келген тағы бір көрерменіміз бар екен. Байланысқа қосайық. Қайырлы таң. Қайырлы таң, сұрағыңызды тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Мен Алматы қаласынан. Медиа, сіздер саламатсыздар. Мен Алматы қаласынан. Я тыңдап тұрмыз. Я тыңдап тұрмыз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Медиаға қол дегенді білмеуші ме едіңіздер? Мен осыдан бір жарым жыл бұрын мен сол шет мемлекетке не алған болатынмын жолдама. Бір купон ойнатып, медиа клуб деген Алматы қаласында 165-ші үйден сондай бір не ойнатып, жаңағы тур алған болатын 6 адамға. Аха, түсінікті. Сауалыңыз? Енді осы сол мені естіп бердіңіздер сол клубты, медиа клуб дегенді. Жоқ, біз білмейміз ол клуб туралы. Иә. Иә, негізі апамызға былай істейікші, лайфхак ұсынайық, иә. Дәл қазір мінекей Алматыда отыр апамыз бізге хабарласқан. Елде, Қазақстанда қалай ұтымды және қанша теңгеге саяхаттауға болады, және шетелге қанша теңгеге саяхаттауға болады. Екі нұсқа ұсынайықшы. Сонымен шетелге? Шетелге қазір мына араб эмираттары дейді, біріккен араб эмираттарына екі адамға 300 мың теңгеге саяхаттауға болады. Дәл қазір билет алса болады 300 мың теңгеге. Дәл қазір алуға болады. Не қылуға болады? Бөліп төлеуге сатып алуға ма оны? Бөліп төлеуге де ондай. 300 мың теңгеге бөліп төлеуге сатып алуға болады. Ондай да бар, 6 айға бөліп төлеуге болады. Пайсыз. Адамдар несиеге де саяхаттайды ғой. Енді Қазақстанда. Қазақстанда біріншіден біздің елде ең менің ойымша ең тиімді ол әрине өзіңіздің автокөлігіңізбен саяхаттау. Бұл бізде мысалы еліміз үлкен, жаңа Алтайдан Ақтауға дейін, иә, мына шығыстан батысқа, оңтүстіктен солтүстікке дейін сіз керемет жерлерді көре аласыз. Егер уақытыңыз болса, мысалы екі апталық демалысты осы Астанадан шығып, Баянауылдан, Катон ар жағына, Алматы облысын араласаңыз, тіпті Европаны аралап шыққан табиғатпен бірдей болады әсер. Сондықтан қараңыздар, бізде мысалы салыстырмалы түрде басқа мемлекеттермен алсақ, жанар жағармайдың бағасы төмен. 50%-ға тіпті деуге болады. Мысалы мен саяхаттап жүрмін ғой, сондықтан мысалы егер өзіңіздің автокөлігіңіз болмаса, мысалы Шымкентке ұшып келдіңіз, немесе пойызбен келдіңіз, иә, баға билетті 6000 теңгеге сатып алуға болады. Яғни жоспарлау, менің ойымша ең басты лайфхак ел бойынша саяхат алдына жоспарлап ақпарат іздеу. Ауылда қаншама бізді келіншектер, қыздар күтіп қарап отыр, олардың саяхаттағысы келеді, бірақ жарайды, жігіттерді қоя тұршы, бірінші қыздарға саяхаттасыншы. Мысалы, сондай бір сіздерде, сізде мысалы агенттік бар, сол жақта өзімен бірге 10 адамды алып келсе, жаңа жеңілдіктер деген сияқты сондай бір компаниялар жалпы бар ма, сондай жеңілдіктер бар ма сіздерде? Мүмкін бір келіншек өзінің 10 құрбысымен бірге келеді, жеңілдіктер жасалына ма? Ондай жеңілдіктер жасалды. Табыс көзі ретінде ұсына аласыңдар ма? Дұрыс айтасыз, ондай жеңілдіктер бірақ көп адам, көп агенттерде емес, бірақ әркім өз агенттігімен сондай жеңілдіктер береді. Иә, өзімізде мысалға сіз мысалы 10 адам, егер одан да көп алатын болсаңыз, бір уақыттарда біз 20-30 адам шақырды, өзінің сарафанный радио дейді ғой. Иә, иә, иә. Сол бойынша солардың 50% тиімдік жасап берді. Тегін емес, 50%. 50% тиімділікпен жасап берді. Иә, сосын қазір бізде барлығы круиз арқылы демалғысы келеді. Алдын ала ертерек круизді арзандау алуға мүмкіндік бар ма сіздердің агенттіктеріңізде мысалы? Алдын ала алуға болады, ол туроператорлармен, ол да дайын, турпакет деп дайындалған круиздар. Мысалға, круизға бір адамның өзіне 120-100 мың теңгеге алуға болады. Баруға болады. Бірақ ол билетсіз ғой, иә? Билетсіз мысалы Біріккен Араб Әмірлігіне баратын болсаңыз. Біріккен Араб Әмірлігі, сосын Түркия елінің ар жағында, Грецияға, Кипрге. Ол жерге билетті өзіңіз жеке алу керексіз. Ол кезде авиалинияның несі билеті. Мынандай мәселе бар ғой, айырым ханым. Мысалы, туроператормен билет алдым делік Түркияға, иә? Бірақ ол жақта тек қана бір қонақ үйге бекітілгенсің, сол жерде жатасың.
Ал егерде мен мысалы делик, я Измирге, Стамбулга, Анталияга баргым келсе егерде. Жингілдік билеттер. Яғни бір бортта алатын болса, ол жерде 350 орын болса, турпакеттермен сатылған орындар кетеді де. Мысалы, бір жұма қалғанда, екі жұма болып қалады. Немесе, 6 күн, 7 күн қалғанда ол жерде билеттер шығады. Мысалы, Түркияға билетті 40 мың теңгеге сатып алуға болады. Егер сіз Түркияға билетті бір мысалы, жоқ, мысалы баруға, мысалы 80 мың теңгеге билет сатып алдық дейміз, бұл дегеніміз 30%-ы, иә, мысалы негізгі рейстардың бағасынан. Сосын мысалы сіз 80 мың теңгеге билет сатып алдыңыз ба? Маршрутыңызды құрыңыз. Әрбір қалада мысалы міндетті түрде емес, саяхаттау үшін керемет 5 жұлдызды гостиница, жағажай деген саяхат, ол мен саяхат, бұл адам эмоция сатып алады ғой. Сіз билет сатып алғанда да эмоция сатып аласыз. Сондықтан, егер түрлі жүктемелерді іздеп, мысалы, тіпті тегін тұратын да жүктемелер бар. Мысалы, оны жерде сіз адаммен сөйлесесіз де, егер сіздің анкетаңыз ол кісіге сәйкес келсе, ол кісі сізге айтады, кел менің немде қол, менде осындай-осындай бар дейді. Мысалы, сондай жағдайларды да. Сосын гостевой дом деген өте жақсы дамыған нәрсе, мысалы, адам өзі тұрады, сол үйінде мысалы, қасында, үйінің жанында, мысалы, жатын орындар бар. Енді мамыр айында қай елге барған дұрыс? Түркияға барған дұрыс. Жақсы сезон ғой. Грузия жақсы сезон. Осы жерде менің мысалы ұсынысым айтатын болсақ, бұл жерде егер айтып тұрсыз ғой, Измир, Стамбул деп, бұл қалаларға біз өзіміз турагенттер комбитур жасаймыз. А, экскурсияны пакет. Иә, өйткені көп адам, көп адамның барлығы өзі отырып, сағаттап, бәрін таңдап, күнде қарап отыру дайын емес. Сондықтан турагенттіктер сол үшін жаралған. Біздер отырып, бәрін есептеп, комбитурын жасап береміз. Айтып жатырсыз ғой, үлкені, бірақ соңғы жағдайдан кейін барлығы қорқып қалған сияқты. Сұраныс бар ма сонда? Жоқ, сұраныс өте, одан да ары қарай өте көп. Өткені олардың да қазіргі адамдар дегенді қарап отырсақ, на YouTube-ті де көреді, барлық хабарламаларын барлығын көреді. Енді оларда шамалап қазір продвинуты дейді ғой. Оларда түсінді. Ол Турцияның жалғыз барлық мемлекетінде болған жоқ қой, мысалы. Ол Анталияда, Стамбулда, ол болмағасын жерде олар тыныш, спокойно баралады. Түсінікті. Иә, құрметті көрермен, Жұлдыз рахмет, Айгерім Сейсенова бүгін бізде қонақта болды. Тек қана шетелде емес, Қазақстанның түкпір-түкпіріне де қалай саяхаттауға болады, ұтымды тәсілдерін сіздерге ұсындық. Рахмет келгендеріңізге, Дубайда кездесейік. Сау болыңыздар. Енді дәл қазір құрметті көрермен, хабар телеарнасында жарнама, үзілістен кейін қайта жалғастырамыз. Оян. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Эфирде Оян таңғы хабары. Құдайберген және Жарқынай. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Қызықты бір ақпаратпен бөліскіміз келіп тұр. Елордада кітап жәрмеңкесі басталды. 23-не дейін болады. Жексенбіге дейін үлгеріп қалыңыздар, құрметті көрермен. Елорда қонақтары, тұрғындары, кітаптар сатылымда, жаңа кітаптар, эксклюзивті кітаптар бар. Және бір қуантарлығы, онда негізінен қазақ тілді шығармалар бар, қазақ тілді аудармалар сатылымда. Аштық ойындары деген секілді, Нарния деген секілді барлығын табаласыздар, оның барлығы қазақ тіліне аударылған. Мінекей, сол көрмеге кеше барып келдім, қандай қызықтар бар, қандай кітаптар бар, және қандай мәселе бар. Оның барлығын көрсетеміз, назар салыңыз. Ертерек рубрикасы кітап жәрменкесінде. Қазақстандағы алшағын шетелдегі баспа үйлері түрлі туындыларды халыққа ұсынды. Сонымен шара қалай өтті, қандай қызықтар болды? Көрек. Қашпақыңыз. Көрмеден басайсыз. Не есімді әйерге қабардан түсі? Қашпаңызшы, мен сізге қанша жақында жүр. Нешінші сыныпты? Тоғыншы сынып. Тоғыншы сыныпты. Соңғы оқыған кітабын? Думай богатей Наполеон Хилдыка. Мәссалам. Бай болғың келе ма? Иә. Ол жақсы рахмет. Мына жерде бір сетсеңші? Жоқ, жоқ. Мына кітаптар бар ғой? Қолайлы бағада. Жақсы, маған ұнады. Рахмет осындай шараларға сіздеріңізге. Рахмет сізге. Жаңағыдай тағы да бір күл жіберші. Солай ма?
күшті. Сіздердің көзқарастарыңда, мектепте, жалпы кітап оқу, сәнді дүние ме жалпы өз? Жоқ. Көке, ассалаумағалейкум. Қалайсыз? Өзбекстан мәдениетіне қызығасыз ба? Өзбекстанда біздің бауырларымыз ғой енді. Неше жыл болды кітапханада жұмыс істеп жүргеніңізге? Кітапханада жұмыс істегеніме, менің осы именно нақты Пушкин атындағы кітапханада 30 жыл болды. Кітапханашылар көп кітап оқиды деген рас па? Рас емес. Кітап оқуға бізде мүлде кейде уақыт болмай қалады, бірақ оқытқым келеді. 30 жыл бұрын және қазіргі күні келетін оқырмандардың саны көбейді ма, азайды ма? Енді 30 жыл бұрынғыдан қазір кітапханаға келетін оқырмандардың саны азайды. Өйткені қазір интернет желісі бар, электронды кітап деген шығып жатыр. Бұрынғы кезде бізде кітапхана оқырман залына кіру үшін ұзын сонар кезек тұратығын. Рас. Мен енді мысалы ақын Қадыр Мырзалиевтің, әдебиет сыншысы Сағат Әшімбаевтың кітап құмарлығын мен сонда көрдім. Қазіргі тілмен айтқанда бір қолдарында сөмке болатын. Мен сөйледім, ойлайдым, бұл азықтың сөмкесі ме екен, басқа сөйсем жа кітаптар екен. Ана қара базардан кітаптарды алады, үйдегі оқылған кітаптарды қара базарға алып кетеді. Кітап алмасады. Сөмкеңізде не бар? Сөмкемдегі дәл қазір дәптерім бар, сосын құлақ наушнигім бар, құлақ қап. Кітап жоқ па? Кітап жоқ, кітап жалмадым. Жақсы. Алдағы уақытта қандай туындыларды баспа үйінен шығаруға жоспарлап жатырсыз? Мысалға «Унесенный ветром» Маргарет Митчеллдің желеудіндегі тағдырлар болып екі томдық сол шыққалы жатыр. Марио Пизонның «Өкіл әкесі», «Приотный отец». Әрқайсымыз бір-бірден сүйікті кітабымызды айтшамыз. «Қазына аралы». А? «Қазына аралы». Орысша кітап. Кез келген бір кітапты айтасаңыз, «Жабайы алма» деп айтыңызшы, иә? Давайте. А, сүйікті кітабыңыз? «Жабайы алма». Аудармашылары қатысты? Аудармашылар қазір жоқтың қасы. Өкінішке қарай, біз өзіміз таба алмай жатырмыз. 100 кітабымыз тұр, аударылмай жатқан бестселлер. Аудармашылар бізге өте керек. Және жазушылардан бұрын аудармашылар көбірек керек болуы мүмкін. Әлемдегі 9 миллиард халықтың ой әлеуетін, кітапқа түскен ой әлеуетін, шығармашылығын, кітаптарын қазақ тіліне аудару үшін керек. Олар табысына қатысты әңгіме айтады. Неге аудармашылар жоқ, өйткені бір бетке осынша ақ береді? Біз қазір бір бетке 3000, кей жағдайда жақсы аудармашы болатын болса, былай қарағанда аудармасына қалам салғызбайтын аудармашыларға біз 4000 теңге дейін беріп отырамын. Күніне 5000 теңге, бір 5 бет аударсаңыз 15000 теңге мәселен. Әдемі қыздар қандай кітап оқиды? Қазақ тілінде Степпев орлының кітаптары ұнайды. Қазақша варианта шығарған, себебі қазақша сапалы аударма ұсынады. Өкінішке орай ол жақта балалар баспасы ғой. Сіз жасыңыз нешеде? Мен жасым 22-де. 22-де? Ол жақта балалар баспасы, сонымен қатар да ересектерге де арналған кітаптар бар. Мысалы? Мысалы? Жалпы негізі айтады ғой, кітапханада, кітап көрмесінде қызбен жігіт танысу керек деп. Қалай қарайсыз оған? Жақсы қараймын. Дұрыс қарайсыз ба? Енді ол жерде енді кітап не дегенмен кітап оқитын адам жаман болмайтын шығар, сол себептен жақсы. Нөміріңізді жазып жіберсіз. Жай өзім танысып, әрі қарай білісіп көрісіп. Мен мұхиттан өткен қайық қой, иә? Иә, иә. Мен оқығамын, сол жайында сөйлесуге болады. Есіміңіз? Ақбота. Ақбота? Не есім құдай ерген? Біздің оян таңғы хабарының жүргізушілері, журналистері осындай тыным таппайды. Кеше міне құдай берген кітап көрмесіне барып келсе, балғын концертке барып келіпті. Көрейік. Иә, дорама. Құрметті көрермен, дораманың түсінікті тілде айтсақ, драма дегенде ағылшын тілінен аударылған ғой, соны корейліктер, жапондықтар дорама деп айтады екен. Онда көптеген саундтрек бар. Неке сол саундтректер концерт ретінде орындалды. Көрейік.
бірер минуттан соң дәл осы сахнада Корей елінің ең танымал дорамаларының саундтрегі орындалады. Кеште тағы қандай қызықтар болады? Бірге көрейік. Айтыңызшы, бұл кеш несімен ерекше? Жалпы осы кештің ерекшелігі Астанада бірінші рет өткізіп жатқан музыкалық кеш, оркестрдің сүйемелдеуінде Корей телехикаяларынан алынған әйгілі саундтректер. Жалпы осы сахнаға қазір концертте орындалатын әндер, ол адамдардың сұранысына ие, танымал. Содан кейін бұл жерде блогер Джуди бар деп естідім, иә? Иә, ол біздің кешіміздің хедлайнері. Біз оны арнайы қонақ ретінде шақырдық. Және Джуди осы концертте оркестрмен тоже саундтрек орындайтын болады. Джуди, сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Көңіл-күйіңіз қалай? Күшті, рахмет. Өзіңіз қалайсыз? Күштімін. Осы кештің басты қонағы өзіңіз екенсіз, иә? Басты қонағының бірі. Олай шошпаңыз адамды. Кеш әлі басталған жоқ. Но негізі, иә, мені шақыртты. Иә. Айтыңызшы, өзіңіз дорама көресіз бе? Иә, өте жақсы көремін. Сол үшін келістім. Бірден келістіңіз бе? Әрине, ол мен ойымша әрбір адамның арманы өлең айтса да айтпаса да оркестрмен бірге айтқан деген ол ерекше ғой. Жалпы концертке дайындық қанша уақыт кетті? Екі апта маған айтқан күннен бастап тоқтамай өлеңді айта бастадым. Қазір шыққанда сөзін ұмытып қалсам соның кесірінен болады. Көп айтқандықтан. Концерттің басталуына аз ғана уақыт қалды, мұнда дайындық болып жатыр. Қыздар, жалпы әншілер бірге көрейік, не істеп жатыр, қалай дайындалып жатыр. Саламатсыздар ма? Сіздерге қалдарыңыз қалай? Жақсы. Дайындық қалай? Керемет. Күшті ма? Көңіл күй қалай? Отлично. Сіз неге ұялып тұрсыз? Қазір бір минут дайындалып жатыр. Дайындалып жатыр едім. Жақсы, жақсы, рахмет. Концертке кіммен келдіңіз? Достармен. Достарыңыз барлығыңыз ақылдасып келдіңіздер ме? Әлде біреу билет болғаннан кейін кеттік дедім, әлде қалай? Екеуі де болды негізі. Бірақ ой болған, енді басында шыққанда барамыз деген. Сосын тоже этот, мен жұмыс істейтін жерге сотрудничествомен келді де бұлар тоже. Сосын сонымен қосылып. Официанттармен бүкілмен осы біз істейтін кафе бар. Официанттармен бүкіліміз қосылып келдік, коллектив болып. Бүгін қызым выступат етіп атыр осында. Қызыңыз осында ма? Иә, Төребай Меңлік деген выступат етіп атыр қазір. Соны көруге қолдауға келдіңіз, иә? Иә, сол қызымды қолдауға келдім. Өзіңіз келдіңіз бе? Жоқ, қасымда жолдасым бар. Екеу. Күтіп тұрмын, иә. Бұл концерттен өте көп эмоция алғымыз келеді, өйткені бәріміз дорама туралы білеміз, көреміз, күнде дорама қараймыз, көп энергия алып кетіміз келеді.
сіз өзіңіз кәрші жақсы білесіз бе? Дубай сөйле алам, достарым бар Кореяда. Ал кәрші таңғы тілек айта аласыз ба? Бір-екі ауыз таңғы тілек. Ойбай, таңғы. Айта алмаймын. Онда қазақша қалай. Сәлеметсіздер ма? Күндеріңіз жақсы өтсін. Қашанда күлімсіреп жүре беріңіздер. Осы бағдарламаны қарап жүре беріңіздер. Мен сіздерді жақсы көремін. Сау болыңыздар. Құрметті көрермен, дәл осылай әнеміне дегенше 3 сағатымыз өтіп кетті. Бүгін Рамазан айының соңғы күні, келесі Рамазанға дейін төрт көзіміз түгел, аман есен жолығу жасын. Айт қабыл болсын, құрметті көрермен, Оян таң хабарының көрермендері, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын, қол жайған дұға тілектеріңіздің бәрі орындалсын дейміз. Иә, ал біз сіздерге келесі кездескенше дейміз. Біз осындамыз, ешқайда кетпейміз. Иә. Оянда, хабарды бол. Yeah.